Андай бір ой қылатындар ойлайды, неге сіз жаңағыдай бір-бірімізді бауырым. Астаф! Жоқ, байғанам, ашыла берсін, ашыла берсін. Мыналарды бар ғой, мыналарды жаршы. Йо-майо, мен қалай ғой. Алтырдың артындар не осы? Ондай зерттеу білмейді ке баға. Жалпы. Ошын бір күні. Ойлаңыз шаға, сіз қанша адамға газ өтірік шығырсыз? Мырзалар, екінші сезон басталды. Мен шаршадым. Қойыңыз? Осы жерден ресми түрде айтайын, шаршадым. Ойбай, не болды? Бәке, сіз арамыздағы жалғыз шымкентский, сіздің пысықтығыңызға атақты нәрсесіз ғой, сіз шаршасаңыз, анау кісі не болады? Қалғанымыз бітті қой десең. Қалғанымыз айтпай қой, анау кісі не болады деймін. Жасағым келмейді. Неге? Сатамын, жасағым келмейді. Неге? Жалқаумын? Жалқаумын дейді. Жоқ. Бір мейірекіміз бар ғой, екінші сезон анау біздің нелерде, Қазақстанда каналдарында не басталды, передача, Огонек, Наурыз деген сияқты сақ, сөйлеу журналистен бір тупой началасы болды ғой. Сондай сияқты болды. Мәке, қойыңыз айналы қайтып келіңіз, құрсын, мәке бар ғой. Жалқау отыр ғой сізді. Не дейсіздер маған? Маған не дейсіздер? Мен жалқау отырмын. Мәке, ол сіз жалқау емес екенін біліп тұр ғой, бұл дүйім қазақ біледі, мәке. Достар, ол тақырыптың жайғаны кіріспесі болған негізінен. Кликбейт десеңізші? Иә, иә. Бүгінгі тақырып өздеріңіз байқағандай жалқаулық жайлы болады. Көбінесе бізге хабарласатын студенттеріміз, оқырмандарымыз бәрін айтатыны жалқаумын дейді. Көбінесе ана әлеуметтік желіде саған бай болуға не кедергі, жаңа мақсатыңа жетуге не кедергі десең, көбісінің айтатыны сол ең бірінші топтардың қатарынан жалқаулық тұрады да мысалы. Мен бүгінгі тақырыпты таңдағанымыз бекер емес, себебі осы біз жалқаулықты жеңіп, шынымен Қуаныш мырза айтқандай миллионер болу үшін не істеуіміз керек? Жалқаулықты қалай жеңеміз? Жалпы екінші маусым, екінші сезон, шынымен де қош келдік. Біз енді басын бастап үміткердің реалити шоу түсірдік қой, қанша ақша жұмсап, соның екінші маусым жете алмай қалғанбыз негізі. Енді екінші маусымда шыққан алғашқы жобамыз, құтты болсын. Енді сол жаңа жоба екінші маусым енді ерекшеленсін, өзгеше болсын деп сол бүгін енді аяқ киіммен шығып отырмыз. Бұл бірінші себеп емес, бұл екінші себеп. Бірінші себебі Ескендір Мырзаның позорный қара нәскиін көрмес үшін осыны аяқ киіп кесіп отырмыз. Бәрі көрсеттім ғой. Туфлилер мен кроссовкаларын бүгін есегін. Иә, бүгін. Сіздердің түрлі түсті шұлықтарыңыз көрінбей қалды керісінше. Көрсете саламыз ғой. Мен да, болды, проблем жоқ одан. Басқаны көрсетпесек болды. Жоқ, негізі мәке бар ғой, мен анау ақша табу, бизнес жасауға, болмаса ақша табуға не кедергі десе, өзі главный топ үш үлкен себеп бар. Біріншісі, бұл танысым жоқ дейді. Екіншісі, бұл менің ақшам, қаражатым жоқ дейді. Үшіншісі, бұл жалқаулық дейді. Сондықтан бұл жалқаулық деген теманы енді білмеймін, елдің көбісі кәдімгідей бір. Сіз жалқаусыз ба? Негізі мәке, мен жалқау адаммын негізі. Өзім жалқау адаммын. Кім Марғонаға айтады ғой, менің өзі үлкен жаңағы үш үлкен нем бар, жаңағы үлкен минусым бар. Біреу жалқаумын, мақтаншақпын және семіруге жақындырамын деп. Лентяй, склонный к полноте и страшный хвосту. Марғонаға жалқаумын деген негізі біз қалай еңбекқорымыз деп айтамыз деп, па? Иә. Мынау жалқаулықтың темасын істеген кезде ең бірінші жалқаулық. Жалқау деген сөздің антонимі не десек болады? Еңбекқор. Еңбекқор ма? Несі бойынша? Пысық па? Или пысық дейміз ба? Еңбекқор. Еңбекқор шығар. Еңбекқор. Яғни біреуді айтқан кезде, біреу жалқау дейді, екіншісін ананың баласы деген кезде, көршінің баласы деген кезінде, көрдің бе, жұрттың баласы, үнемі еңбекқор деген сияқты мысалы. Осы жерде мынау жалқаулықтың темасы негізі өзімізден бе, әлде сырттан жасалынған нәрсе мысалы? Сен жалқаусың, жалқаусың дей бергеннен жалқау көтеміз бе, әлде или адамның өзінен ішінен шығады ма екен? Айта бергеннен бе? Иә. Сол әсер етеді ме екен мысалы? Мен ойымша сол әсер ететін сияқты, өйткені барлығымыз бала кезге келсек, бізді ата-анамыз бір белгілі бір жұмысқа итермелейтін, там огородте бір нәрсе істеп бер, ыдыс жуып кел, үй жинап қой деген сияқты. Енді ол жұмысты біз істегіміз келмегендіктен немесе, жасайсың и ата-анаң келе жатқан кезде сол жұмысты істегендей боласың ғой. Істегенде ИБД жасайсың. Имитация бурно деятельности дейді ғой. Сол үшін анау жұрттың баласы анаң қара ананы істеп жүр деген кезде сен өзіңді шынымен мен де еңбекқор боламын деген сияқты бір қоғамның шаблонына кіріп қалатын сияқтысың. Сол үшін осы жалқаулық пайда болған. Ол кезде еңбекқорлықты жек көріп өсетін сияқтысың керісінше. Иә, иә, жоқ енді оған. Жоқ, өзіңді қинай бересің ғой. Мен көп жұмыс істеу керекпін, көп жұмыс істесем мені жақсы көреді деген сияқты бар ғой. Жалпы негізі бұл іштегі сезім ғой. Негізі кез келген ішіміздегі сезім
тот же мысалы жалқаулық деп айтатын болсақ, немесе еріншектік ешқандай айырмашылығы жоқ. Болмаса қорқыныш, сенімсіздік деген нәрсенің бәрі, бұның бәрі бізге керек нәрселер. Ол болмаса біз білесіз ғой, ана айтады ғой, тұлпар аттар жарыстан шаба беріп өзін шаршағанын сезбегеннен кейін ол тіпті жарыстан кейін өліп қалады дейді ғой. Сондай болжайды ғой, олар аттар өздерін сезбейді шаршағаны ше. И содан жаңағы истощениеден, переутомлениеден сол аттар өледі дейді ғой. Сол сияқты мынау бізде егер де жалқаулық болмаған кезде біз шынымен де жаңағы әлсіздіктен күшіміз жетпегендіктен талай адам өліп қалатын еді да. Болмаса жаңағы қорқынышқа байланысты. Егер біздің бойымызда қорқыныш деген болмағанда Алматыда күніге есептегенде күніге там бүгін Алматы қаласында 25 адам терезеден секіріп кетті деген сияқты ғой. Өйткені біз ол қорқыныш сезімі болмағанда. Сондықтан қорқыныш сезімі, жалқаулық, болмаса жаңағы перфекционизм деген сияқты ол сезімдер негізі бойымызда болуы ол ғажап емес, ол нормальный нәрсе. Біздің жаңағы холестерин сияқты ғой, мысалы үшін болмаса бактериялардың организмде болу, паразиттердің болуы, болмаса жаңағы сахарный диабет, инсулин болатын болса оның болуы, оның бәрі керек нәрселер. Бірақ қашан проблема туындайды, ол дисбаланс болған кезде туындайды. Әйтпесе негізі ол сезімдер өзін отдельно алатын болса одан проблема жоқ деп ойлаймын мен. Сондықтан да бұл жердегі мәселе жалқау деп қашан айтамыз, любой адам бойында жалқаулық бар, жалқаулық болмаса болмайтын еді. Бұл сол баланс бұзылған кезде, то есть ол күшілік баланс бұзылған деген қалай ол? Көп жалқау болған кезде ме? Жоқ, иә, саған кедергі болған кезде. Мысалы үшін жаңағы ақылсыз, көп стоматологтар айтады ғой, ақылсыз саған керек емес деп айтады. Оның керек емес болса шықпайтын еді, оның белгілі бір, может, ғылымында түсінбейтін, білмейтін функциясы бар шығар. Бірақ ол ақылсыз кішкене қисық шыққан кезде, жақтан дұрыс шықпаған кезде, болмаса сау тістерді уже ауырта бастаған кезде, оны қысқан кезде сондай жоп тастау керек деді. Әйтпесе негізі ешқандай проблема создавать етпесе ол ақылсыздың проблема жоқ дегендей. Сол тісіміз қатты дұрыс шықпаса, ақылсыз барып жұлдырамыз ғой. Сол сияқты ішіміздегі кез келген сезім, жалқаулық в том числе, ол өзінің несінен нормасынан тым көп болып кеткен кезде, онда мен ойлаймын өмірімізде проблема болады. Сол кезде ол тақырып көтерілетін сияқты. Жалқаулық ол сезім ә? Жоқ, жалқаулық дегенде қалай деп айтсақ болады? Сезім емес қой. Жалқаулық ол модель поведение дейді ғой. То есть ол жалқаулық ол адамның бір сезімдерді қорғау үшін керек бір модель. Жаңағы мысалы үшін қарап отырсаң, бір адамдар терезеден секірмейді, себебі ол терезеден секірмейді, егер қорқыныш болмаған терезеден секіріп кете беретін еді деген сияқты ше. Сол сияқты жалқаулық біздің ішіміздегі кейбір сезімдердің, сенімсіздік, қорқыныш сияқты сезімдердің сыртқа шықпау үшін бір модель да. То есть жалқау болудың арқасында ол қорықпайды, жалқау болудың арқасында ол сенімсіздігін не қылмайды, просто жалқаулық деп жаба салады. Ол ішкі қарсылықтардың салдары десек қалай болады? Мысалы қараңыз, мен үйде не үшін мен азанмен бір жұмысты істемеймін? Өйткені ол жұмыс маған ұнамауы мүмкін, сол үшін жасамауы мүмкін. А бірақ мен таңертеңмен бір шетелге бару керек болса, немесе демалу керек болса, мен барамын ба? Жоқ, былай қысқаша мынандай ғой, лень это реакция мозга на бессмысленные вещи дейді ғой. Сонда жалқау адам жоқ па қоншымызда? Иә, то есть бұл мағынасыз нәрселерге қарсы біздің миымыздың реакциясы ғой. То есть мысалы үшін таңғы сағат айтақ, таңғы сағат 5-те тұратын адам жалқау емес, тұрмайтын адам жалқау деп алатын болсақ, мысалы үшін элементарно сол кезде осы параметрін алатын болсақ, егер айтса саған біреу так азанда мысалы үшін хабарласса мамаң, айталық ертең менің Гүлмира деген подружкамның баласы әйелімен келе жатыр десе, таңғы 5-те тұру керек. Сонда айтасың, мамам, так мен ертең демаламын. Сондықтан егер ол кісілер келетін болса, жарайды мен онда такси шақырып қояйын деп айтасың. Егер айтса, мамам, жаңағы балам осыны осылай, менің ертең бөлемнің күйеуі келеді, жақын туысқаным болатын болса, оны айтасың, так мама, мен де бұл жолы тұра алмаймын, бірақ мен енді көмекшім жіберейін, мен шоферім жіберейін. Жоқ, ертең азанда балам, азанда мен өзім келемін десе, уже тұрып барасың. То есть қараңыз, азандағы сағат 5-тегі тұру деген реакцияны қарап отырсаң, ол келген адамыңа байланысты, маңыздылығына байланысты реакция бересің. Немесе азанда андай болады ғой, сен баланың жылауын алайық, иә, сен егер біреуге қонаққа бардың, сол үйдің баласы жылап жатса, сен азанда 5-те сезбеуі мүмкін, тұрмауы мүмкін, даже естігенде наушник жатып ұйықтай бересің. Қарасаң сыртынан сен жалқау сияқты көріну мүмкінсің, егер сен әрекетпен есептейтін болсаң. Ал бірақ өзің балаң жыласа, атып тұрып жүгіресің. То есть қайтадан айтайын, бұл жалқау деген мидың мағынасыз нәрселерге қарсы реакциясы. Ал егер де жаңағы бизнесті басқаны бастамай жатқан болатын болса, демек ол адам одан тұрса мағына көрмейді, болды. А сол мағынаны қалай табу керек қоншымыз? Ғылым не деген? Негізі тағы жалқаулықтың мынандай түрлері бар ғой, иә, жаңа айтып жатқан ғой, сезім. Яғни сен ішіңдегі бір нәрсені қаламайсың, өйткені саған ұнамайды, ол саған дискомфорт болуы мүмкін, ол саған мүмкін бағанағыдай анау кезінде бір травмаларыңмен, бір қорқыныштарыңмен байланысты болуы мүмкін сезім. Ал тағы бір түрі бар,
сенің физиологиялық шаршауың. Яғни сен шымен шаршаватсың, денең шаршаған. 10 маусым жүргізіп. Иә, мысалы. Мен сияқты 10 эфир шығып шаршауым мүмкін да? Модератор. Сондықтан мен арасында бәке сеніп басқа бір адамға сөйлет, ол да қатырмады дейсіз ғой. Жауапкершілікті алмады деп. Жауапкершілікті алмады. Мойнына алмады жауапкершілікті. Тура сол сияқты физиология кейде егер шынымен сен шаршаватсаң, жоқ мен ары қарай жұмыс жасай беремін, тұрып істей беремін десең, ол кезде ол да жалқау деп айтуы мүмкін да, сен өзің жалқау деп кінәлауы мүмкін. Вот осындай жағдайларда конкретно өзің тыңдаған дұрыс сияқты да, ол физиологиялық шаршау ма, жалқаулық па, әлде мүмкін шынымен жаңа ішкі психологиялық па? Анау неге метабодиға барып жаңағыдай тексеріліп жүрмін ғой, сосын барып жаңағы гармондар беріп неғып жатыр да, сөйтіп айтады, мынаны сағат 12-де ішу керек дейді да, бұл не ол десем. Ну это вкратце таблетка для мотивации деп қолданушы. Өй, бұл қалай десем, сөйтсек бір гормон бар екен, сағат 12-де ішу керек ол дәріні. Ол гормон, егер сол гормон сенде төмен болатын болса, көп адамдарда жоғары, не төмен болатын болса, соның салдарынан сен өзі вяло сезінеді екенсің да. Болмаса магний төмен болатын болса, сенде уже ұйқыңды оянамайтын, ояну қиын болады, магний төмен. Темір тура сондай. То есть, иә, ол денеге қажетті витаминдер, әртүрлі элементтер, иә. Иә, энергия, ол жаратқан энергиясын орнын әлі толтырып үлгермей жатыр да, сондықтан сенде тұрғың келмейді, жаңағы барғың келмейді, кездескің келмейді. Сондықтан да ол жалқаулықты, иә, физикалық тұрғыдан, ол мен ойлаймын, әдетте физикалық тұрғыдан деп ойлаймын, негізі әдетте көп адамдар біз сияқты жас үлкен 30-дан жоғарылар болатын болса, ал бірақ жастарда енді ол жаңағы мағына көрмегеннен кейін шығар деп ойлаймын. Мағына. Ал мысалы жастардың кітап оқуға келген кезінде мысалы жалқауланып жатырмын дейді, кітап оқып жатсам ұйықтап қала беремін, кітапқа желанием жоқ дейді. Ол кезде бізге айтып жатады, жаңағы мектепте сабақ оқымасаң, оқығың келмей тұрса жалқаусың сен дейді. Ол неден болуы мүмкін? Мысалы қанша оқырмандарымыз бар, көбісі мысалы кітап оқығысы келеді, біраз оқиды да ана жерде анаған деген қызығушылық кете бастайды, сөйтіп басқа нәрсені ойлап отырып ұйықтап қалады. Иә, бастағысы келеді, жасағысы келеді, бірақ ары қарай күш жетпейді, энергиясы жетпейді. Жаңағы осы ТТБ-дан көріп алады да, кітап оқыған жақсы екен, өзіңді дамыту керек деп ойлайды да. Мысалы біраз уақыттан кейін кітап бастайды, бірақ сол бойы сол жерде қалады. Сөйтіп ол адам ойлайды, мен жалқаумын, мен кітап оқымаймын, не өзімді бір жеңе алмаймын деген сияқты. Кезінде мұғалімдер бекер ұстапты ғой деп. Иә, мен не сияқты мысалы кітап андай ғой, былайша айтқан кезде біздің танымымызды талап ететін дүние ғой. Яғни біз мына жақтағы бар күшті салуымыз керек та. Мына байқаңыздар, мен танымды ма фокусты? Таным, когнишнді. Нені мынандай көп байқаймын да, жасөспірім балаларға кітап береміз ғой, мен оқы деп ше. Сол кезде енді олар қай жерде отырып, қандай атмосферада отырып оқығандығы, оның бәрі маңызды. Мысалы қарапайым жұмсақ диванның үстінде отырып оқу деген сияқты ше. Қай уақытта оқу, енді жарайды, оның бәрін ысырып тастайтын болсақ, кітап оқып бастағаннан кейін бір шамамен 15-20 минуттан кейін есінейді. Жаңағы асыр салып ойнап жүрген болуы мүмкін, немесе бір алысып бір әрекет істеп жатқан, бірақ ана кітапты оқып отырған кезде деп ана бір ұйқы сүйіп отырған адам сияқты отырады да, сыртына қарасаң сен. Сөйтіп жақсы ұйқың келді ғой деп кітапты бүйтіп жауып жібересің, ал қайта ойнап кете береді да. Соны не ғалымдар айтады, біз не үшін есінеміз дейді, миға оттек жетпей жатқан кезде. Оттек жетпей жатқан кезде біз есінеу арқылы үлкен дозасын алып алуға тырысамыз да. Не кейбіреулердің тәтті жегісі келуі мүмкін, бірақ бір зат индикатор ретінде айтып тұр да, миға оттек жетпей жатыр. Миға не үшін оттек жетпей жатыр? Ол бұрын мысалы қорытып үйреніп қалған көлемнен артық көлем киіп жатыр ғой. Яғни ана өткен шығарылымдардың бір нәрсені кімді айттыңыз ғой, Чиксенмихайлидзенің потогын ше. Ол поток мына екі заттың балансы ғой. Менің бойымдағы қабілетпен, яғни мен қанша кітап оқи аламын, немесе қандай деңгейде кітап оқи аламын, мен сол кітаптың маған қоятын бір қиындығы да, осы екеуінің балансы да. Егер ол мысалға менің қабілетімнен төмен болатын болса, онда мен ішім пыстырып жүреді ол кітап. Ондай да болады көп кісінің, яғни кітап оқығысы келмейтіндігі, оқиды, ол озатты өтіп кеткен да. Мысалы вышматтың деңгейіндегі кісіге арифметиканы беріп қойған сияқты ғой, ол қызық емес, тастай салуы мүмкін да. Андай болуы мүмкін, керісінше әлі жаңағы математика оқып жүрген кісіге бірден сопроматты беріп жіберді да, сегізінші оқыған тым қиын болып кетті. Яғни осы жерде біз қабілетіміз бен бағанағы қиындықтың арасындағы баланс ұстамасақ, дәл кітап оқуда қатты қиналамыз деп ойлаймын да. Ал оны біз жаңағыдай интерпретация жасауымыз мүмкін, еріншектік деп. Мен жаңа бір ғылыми мақала оқып отырмын да, мынандай бір қызықты түсіндіреді. Мысалға мен бармын, менің ішімде екі адам бар дейді да. Біреу идеальный мен болашақта өмір сүреді ол көбінесе, ода бәрі жақсы, ол күшті мақсаттар қояды, ол кітап оқу керек екенін біледі, ол ютуб көрген қатты жақсы емес екенін біледі, білімінше клабхауста уақыт өткізбейді деген сияқты, ол азамен тұрып жаттығу жасай жүгіреді, табысы жақсы оның. Иә, мінсіз. Көбінесе біздің әке шешеміздің қалайтын мінсіз бала осы ғой негізі. Сосын екінші біреу бар, ол мен мысалға осы сәттегі менді, ол кайфарик, ол жақсы көреді, жаңағы тәтті жегенді осы жерде жүгіргенді особо қатты жақтырмайды, білмеймін, жатып кино көре бергенді жақсы көреді, білмеймін, инстаграмда жатқан жақсы көреді. Яғни енді осы екі меннің арасында қақтығыс көп дейді да. Екеуі бірін бірімен дос емес. Екеуінің бірін бірімен дос емес болуына бірнеше себеп бар екен да. Соның біріншісі бағана Қуаныш мырза айтқандай, не
түсіністіктің болмауы. Яғни бағана істеу керек әрекетінен ол андай анықтық байқамаса, иә, анық бірінші кезекте анықтық байқамаса, яғни ол не деген, не істеу керек деген қарапайым қадамдар бар ғой кезінде біз деген тәжірибе. Яғни адам ана стептарын түсінбесе, мынадан кейін ноу болу керек. Мына қадам былай істелді, мысалы, кітап былай оқылады деген қадамдар болмады ма басында? Бітті, анықтық болмады ма? Бітті, екі мен ұрсат дейді, бір-бірімен алшақтайды. Сен жоқ. Иә, бұл алшақтады деген сөз. Мен ананы тыңдамаймын да, мен жатып сол күні кино көремін немесе жаңа. Білем, ертең мысалы бір маңызды күн екен. Бірақ мен бүгінгі күнімді жаңағы бір мәнсіз затпен өткізгенде ертең тағы кінәлаймын өзімді сол үшін. Екінші бір заты, ол бағана Қуаныш мырза айтып отқан мотивацияның мәселесі, яғни ана әрекеттен мән көрмеу. Ол мәнсіз деген сөз емес, ол әрекетте мән болуы мүмкін, бірақ мен көре алмай жатырмын да одан мән. Мысалы, кезінде ана Стив Джобстың мысалы да көп қой, қызметкерлерге тапсырма берген кезде ана тапсырманың мәнін ашып береді екен да анаған. Мысалы, ана сотрудник Greenpeace-іс болатын болса, табиғат жақсы көретін болса, ана әрекеті табиғат қалай әсер етінін түсіндіріп береді дейді, яғни мән салып береді. Үшіншісі, ол бағана сіз айтып отырғандай жай ғана шаршау. Яғни мен мысалы соны соншалықты істегендіктен ана бағана мида ана затты оқыған кезде шаршап кетті ғой. Біз шаршаған кезде бұл жерде біз жоқ, мен тоқтамауым керек, мен еңбек етуім керек дейтін болсақ, керісінше тозамыз дейді да. Яғни үшеуінің бір балансы ғой, бір осын бір ұстай алу керек сияқты да. Мына екі менді достастырып алып, яғни бізге мысалы оқырмандарымыздың, жаңағы бай боламын деген адамдардың, бір үлкен мақсатқа жетемін деген адамдардың осы үшеуіне сәйкес болу керек қой. То есть қараңыз, біріншісі астына баса алатын болсақ, оны жақсы алып тұрып бір демалу керек. Полный смысл этого слова дейді орысша. Бірақ аға, ана біздікілер андай ғой. Еңбектен кейін демалсыншы, біздікілер демалмай, еңбекке дейін демалады ғой. А енді қараңыз, ұйқы демалу емес қой тек қана. Мысалы қараңыз, осы жерде не кіреді? Ұйқы кіреді. Ұйқы немесе біздің мысалы таңғы әдеттеріміз болсын, түнгі әдеттеріміз болсын, оның бәрі бағанағы үшінші неге кіреді да? Яғни біздің ұйқымыз нашар болатын болса, жеп жүрген тамағымыз жағымсыз болатын болса, мысалы қарапайым денсаулық қайда, бағана физиология гормондардың дисбалансы орнайды да, біз шаршай бастаймыз, тезірек шаршай бастаймыз. Жастық кезде ол жастық бана баланспен еселеніп кетуі мүмкін, бірнеше күн түн қатарынан ұйықтамай курстық жұмыс жазу деген сияқты. Бірақ кейін ол бәрібір шығады да. Мысалы біз андай ғой, өзі жас келген сайын денсаулыққа қарай бастайсың ғой. Мысалы ұйқы, тамақтану, бағана гормондар, әдеттер бәрі осы үшіншісіне кіріп кетеді. Демалу дұрыс, су ішу. Иә, сол үшін су ішіп қойыңыз ғой. Ал енді қараңыздар, адамдардың мысалы жаңағы жалқаулық деп айтып жатырмыз да, сол кезде бұларды қазір қимылдату үшін, әрекет ету үшін, мысалы неге бай болмайсың, неге андай жасамайсың десең, соған алып келе береді да. Яғни тек бұл жердегіні нақты жолмен көрсетсек, кез келген адамды әрекет етуге итермелеуге болады ғой. Яғни бір зат қосынайыншы, сосын анау да маңызды сияқты. Біз мысалы жаңағы адамдардан сұраймыз ғой, жаңағы не кедергі деп. Біз көбінесе қай жақтан сұраймыз? Инстаграмнан сұраймыз да. Енді инстаграмда өзің андай ғой, бір инстаграмға не үшін кіресің сен? Бір осы білім алайыншы, дамиыншы деп кірмейсің ғой, бір демалайыншы деп жаңағы. Яғни жалқаулықтың ортасы ғой ол жер деймін да. Яғни сіз ол жерде отырған адамнан сұрағаның не істеп жатсың дегенде, жалқаумын деген ол заңдылық сияқты да. Егер біз стадионда жүгіріп жүрген адамдан барып тура сол сұрақ сұрайтын болсақ, олар жалқаулықты айтпайды ғой. Немесе тауға шығып жүрген бір адамдардан сұрайтын болсақ да. Яғни біздің жалқаулықты алып жатқандығымыз шынымен де жалқаулық проблема емес, жай ғана біз жалқау болып жатқан адамдардан сұрап жатқан алып жатқан сияқтымыз. Бұл бір. Екіншісі, жалқаулықтың еще бір мынандай бір тағы да бір керемет әлеуметтік функциясы бар. Бұл отмазка деген функция. То есть ол өте бір жақсы бір функция. Сылтауы. Иә. Ол көп нәрсені түсіндіріп қой, жалқаумын деп болды бітті. Ол жалқаулық не екені әлі зерттелмеген до конца. Ол қозғалмаған. Егер жалқау деген нәрсені бітіріп алатын болса, ол еріншектіктің жинағы ғой, былай қарасаң. Мысалы көп ерінгеннен кейін жалқауды өтесің. Ал еріншектікті қарап отырсаң, не ол просто үшін конкретно мысалы үшін білмеймін, жаңағы машинада ұмытып кеткен затын алып беруге ерініп тұрсың. Ол неғып ерініп тұрсың? Ол барып ем оғандай бара салу ғой, былай қарасаңшы. Сондықтан да біздің негізі жалқаулықтың үлкен адамдардың өміріндегі, может, менің өмірімдегі көп адамдардың осы уақытқа маған ойнап келген рөлі, бұл жалқаулықтың осындай әлеуметтік функциясы, бұл менде не үшін ол нәрсе болмайтынын, болмай жатқанын және болмағанын түсіндіріп береді. Қорғаныс ретінде. Мынандай нәрсе бар ғой, мысалы, егер сен айталық үйдегі сіздің бір мысалдарыңыз бар ғой, сен егер үйінде көп ұйықтауың мүмкін түске дейін, бірақ сен жақсы табыс табатын болсаң, үйге көбірек табыс әкелетін болсаң, онда сен жалқау емес дейді. Ешкім ұрыспайды саған. Иә. Егер сен ақша тауып келіп жатсаң, көп ұйықтағанда үйден шықпауың мүмкін, үйде жұмыс жасай беруің мүмкін, бірақ сен сол арқылы ақша тауып келіп әке шешеңе жаңағы үйдегілерге ақша беріп отырсаң, жұбайыңа мысалы, иә, саған ешкім жалқаусың демейді. Бірақ сен сол жатып, бірақ еш ақша таппайтын болсаң, онда сен жалқаусың. Сол кезде қалай бұл жерде жалқаулықтың несін қалай анықтаймыз? Иә, контекст маңызды да, то есть ол жердегі негізі. Әке шешең айтады мысалы, үнемі сен жата бересің дейді мысалы. Ал егер ақша берсең сол кезде, әке, міне тауып жатырмын десең, ешкім сөз болмайды саған. Жалқаулық деген әрекетсіздік. Бір анықтап алайықшы, біз әке шешеміздің көзі қарасымен. Кезін ол кезде менде есімде. Алғашқы жаңағы осындай сен жасында деп жоқ, табыс тауып жүрген кезде
табыс таппай жүрген кезде енді мен ұйқыны өзім не қыламын, сүйемін мен өзім жалпы өзім андай бір ұйқымен қарым қатынасым өте жаңағыдай жоқ, иә, Канада мен Американың қарым қатынасы сияқты өте сондай бір визасыз отношениеміз, ешқандай бір не рұқсат керек жоқ, сондай рұқсат береміз бір бірімізге. Бірақ бұл кішкентай кезімде болатын, мен есімде мектепке барған кезде әрдайым бірінші сабаққа бару менде өте көрсеткіш өте аз. Кешігеді 100%, бірақ кетіп үлгермей қалуы мүмкін да бірінші сабаққа. Сондықтан мен ұйқымен әшейін не болғанмын өзімде, әшейін жақсы. Бірақ кезінде жаңа дұрыс айтасыз, табыс жоқ болатын кезде мен жаңағыдай ұрыс істейтінмін, ерте тұрсайшы, ұйықтай бермей, ерте тұрған еркектің бір ырыс артық деген осындай бір осы менің жаңағы ұйқымнан көп кездескен сөздерім бір менің ұйқыммен қарым қатынасымды көре алмайтын осындай бір нелер болады, осындай сөздер айтылады көзде. Бірақ как только табыс таба бастағаннан кейін ол табыс тапқан жеткіліксіз, оны еще бөлісу керек. Сен егер сондай бір жақсы аллокейшн дейді ғой, бізде қазір Қазақстанда көп ренжитін нәрсе Қазақстанның байлығы әділетті бөлінбеген дейді ғой. Тура сол жақта отбасында бунт болады. Ол сезімдерді кетіп, мүмкіндіктеріне жағдайын жасап, бір екі ремонт істеп бергеннен кейін мынандайға келіп өтті уже. Кезінде дейді батырлар соғысқаннан кейін 2-3 күн ұйықтайтын болған дейді ғой. Ойбай дедім. То есть вроде бы әрекет, бірақ берілетін баға ол бөлек. Сондықтан да мен айтамын жаңағыдай, ол ұйқыны байғұс, ұйқы байғұс, мен негізі ұйқының бренд амбассадорымы ғой негізі. Көп адамдар ойлайды неге сіз жаңағыдай басқа брендтерде жарнама жасамайсыз деп, кеше айтпай ақ қояйын, үлкен осы бір брендтерге отказ бердім жаңағыдай, реклама жасап жаңағы не қылайық, ақша берейін, не қылайын деп, почти 1.5 миллион теңге, 1.5 миллион теңге ұсынып тұр, мен алмай қойдым. Айтты, неге сен мен заниттым деймін ғой, жаңағы бренд амбассадор болды, неге сен мен ұйқының бренд амбассадор, Лексус пен ұйқының бренд амбассадорымын да, мен ұйқыны жаман адамдар жек көрмін өзім үшін, неге? Өйткені проблема ұйқыда емес қой. Ұйқы ол салдары, ол себебі емес ештеңкеніші, ол ұйықтай берудің де себебі бар. Ұстазыңыз несін айтып беріңізші ұйқыға? Иә, сөйтіп бір күні осы темамен жаңағы мен бренд амбассадор екенін біледі елдер. Мен атлетшикпін, то есть маған предъява қойын десе мектептегі енді сенің жетістік нормаң бағам есептейді ғой. Сөйтті де жаңағы неде балалар айтып жүр, мынау там типа ұйықтайды осы жаңағы ұйқыны қалай жүргенге болады деп мен үшін сұрап жүр. Менің ұйқыма вопросым жоқ. Махаббат общение жақсы болып жүр. Аналар келіп жаңағы Орбей ғой, Орбей. Ұстазыңыздан сұрап отыр. Иә, Угур Чобан деген кісі бар. Орбей, мынау көп ұйықтайды. Қайтадан айтайын. Менен төмен оқитын адамдар сұрап отыр мен үшін, паника болып депші. Мынау көп ұйықтайды. Осы неден қалай ұйқыны жеңуге болады деді. Ана адам не үшін сұрап отыр деді. Енді осы көп ұйықтамаса, типа, ну, нәтиже алады деп отыр ғой енді. Сөйтіп айтады, жай айналайын бауырым дейді. Сен ұйқыдан қыспай ояу жүрген кезінде қатыр болсын дейді. Сен ояу жүрген жерінде қатыр, ояу жүрген кезінде өзіңді қатыр бол, ұйықтап жатқан кезінде нең бар оның дейді. Ұйықтап жатыр, жүріп жатыр ғой депші. Сондықтан да мен ойлаймын жалпы, бұл қайтадан айтылайын, бұл салдар екенін білсең негізі проблема жоқ. То есть көп ұйықтау салдар, жалқаулық ол салдар, ол себеп емес, ол салдар. Яғни біздің қоғамда айтып жүрген жалқаулық негізі ол жалқаулық емес. Yeah. Просто адамдардың көбісінің сенің нәтижеңмен көңілі толмағаннан кейін саған іздейтін минус жаңағы ілінген, былай айтқан кезде ярлықтар ма, қалай десек болады. Иә, yeah, солай шақсын, мынандай сияқты. Мектепте жаңағыдай 5 алсаң, саған ұйқыңа ешкім вопрос болмайды. Yeah. Егер сен үлкен өмірде ақша көбірек тапсаң, сенің ұйқыңа жалқаулығына ешкім проблема болмайды. Бірақ әрекет. Иә. Әрекет бір әрекет. Былай ғой, адамдар жаңағы өзін психологический бір бастары ауырып тұрса, айта салады, бір түрлі сезініп тұрмын деп ше. Сол сияқты там жетістікке ақша таппаса жалқаумын деп айта салатын сияқты болды. Яғни саған пысық емес, просто оның нәтижесі бар деген сөз керек қой онда, иә? Жоқ, иә, қараңызшы мәкен, әрине мен сізге айтайын, кеше разбор жасап отырмыз. Интернет маркетинг курсын алғашқы 2 айын бітіріп, 3-ші айға бізде Wall Street деген айға разбор келіп жатқандар. Бұл кісілердің бәрі емтиханнан өткен адамдар. То есть, чтобы түсіну үшін примерно 24-22 сабақты өтіп, соны емтихан тапсырып, 8 блокты оқып келген адамдар бұлар ше. Сөйтеді да жаңағы кейбір кісілер бар арасында, мен қателеспесем бір 25% па адамдары жоба таппаған, не тапса да өзінің тапқан табысына пока қанағаттанбайды. Енді не кедергі дейін ғой, сенде жаңағы ақша қабілеттерің бар. Біз жаңа екіге бөліп істеп жатырмыз да, жаңағы жобасы тапқан және кәсіпкерлерді, жобасы таппаған әлі и және өзінің табысымен қанағаттанбайтындардан. Не десең, бәрі жалқаулық дейді. Жалқаулық кедергі дейді. Я айналайын бауырым деймін да. Сен осы интернет маркетингтің екінші айына дейін жеттің ғой. Сен жалқау болатын болсаң, сен келмейтінің ғой неге деймін да сенші. Біз рисковать етпейміз дейді. Сөз айтамын да, кім өзінің соңғы ақшасын төлеп келді?
Кім өзінің ана сезінетін ақшасын жоғалтып келді. Біреу көтерді, мен бүкіл жинаған ақшамды 1/3 беріп келдім дейді. Біреу дейді, мен өзімнің ақшамды күйеуімнен алып келдім дейді. Біреу айтады, мен өзім әке-шешемнен алып келдім дейді. Қараш, сен деймін, өзіндегі жоқ ақшаны алып тұрсын, и сен нәтиже шықпай қалуы мүмкін ғой теорияда, иә? Например, ортасынан шығып кетсең, нәтиже шығармайды. Сен деймін, қалай нереально рисковать етіп кеттің сен бе? Елдер өздерінің бар ақшасының мысал үшін айта 1 миллион теңге болса, соны 150 мың теңгені риске алмауы мүмкін, то есть 15%. Сен 100% нәрсені рисковать етіп тұрсың ғой деймін де, сен қалай риске алмайды деп айтасың деп. Бүтіп ойланып қалады. Жаңағыдай или там, менім дейді болмаса там білімім жетпейді. Қалай сен қазір Қазақстандағы жоқ, Қазақстанда 99% адам жоқ білім алып жатсың ғой сен. То есть адамдардың көбісі ақша таппауына, себеп ретінде осыны қолдана берді, айттым ғой, бірінші ақша жоқ. Қорқам. Ай жаңағыдай таныс жоқ, білім жоқ. Осының бәрін жалқаулық дей саған. Общий атқа қоя салғанда жалқаулық деп. Былай сияқты қараш, мысалы адам бізде мынандай да миым, адам емес, біздің миымыз, ол тек қазақтың емес, жалпы кез келген адам миы ойланбауға тырысады. Ең қиын әрекеттердің бірі ол ойлану дейді да, бүйтіп отырып қазбалап бірдеңені шұқылап бір анализ синтез арқылы бір бағаға жету да, бір түбіне. Бұл ең қиын болғаннан кейін біз максимально ойланбауға тырысады екенбіз да, кез келген салада. Біз емес ми. Жалпы ми, ана қарапайым тұрмыстық мысал бар ғой. Біз бір көлікті алғанға дейін немесе ол көлікпен танысқанға дейін ол көлік қалада жоқ та. Қалай біз онымен танысамыз, бітті ол көлік қалада қаптай бастайды да біздің. Яғни оғанға дейін ми барынша ойланбау үшін бәрін өшіріп жүрген ғой. Мына жерде тұрыңызшы, мен отырмын, өзімнің әрекетіме немесе әрекетсіздігіме көңілім толмайды да. Сөйтіп мен оны бірдеңкемен түсіндіруім керек, ол түсіндірмесе мен өмір сүре алмаймын. Осы жерде мен не істеймін? Ең бірінші ойыма келген, ойланбаған кездегі жауап жалқаулық қой. Сонымен қоя саламын да мен, болды. Әдемі жауап та. Бұл мынау керемет нәрсені ескендіріміздегі ауысып отыр. Жалпы біздің ми, бұл өзінің болатқан жағдайды түсіндіріп бермесе, ол ми қуады. Анда есіңізде бұл кейбір болады ғой. Мысалы бір сұрақты есіңе ойланасыз, сөзді есіңе айтасың. Яғни есіңе ана пока айтпайынша есің алмайынша анау болатқан тема қалып кетеді. Болмаса бір түрін танисың, таныс болады да, анау адамды кім екенін есіңе түсірмейінше сен істемейсің. То есть біздің ми бізге меніңше өз негізі көп нәрсені автомат түрде түсіндіріп берді. Например, отырған кезде сен ана неде отырып тамақ ішіп отырсың, бір кезде тықыр ете қалды ана жерде, сен қорықты. И как только сен анау там балам келген шығар, там анау келген шығар деп түсіндіріп бересің, уф басылады. Ал бірақ сен ойлашы, ана есік жабылды и сен ана жерін түсіндіре алмасаң отырсың, так уже білмейді, уже қорықтым. Белгісіздік қорықты сені. Сосын барасың ана жерде, барып мысық пиу ете қалса, мысық екен ғой дейсің. Мысық болмаса тағы көресің, жел тұрса жел екен ғой дейсің. Жел болмаса ойлашы, қорқыныш пайда бола ма? То есть сен бір жағдайды өзіңе түсіндіріп бермейінше, ол жағдай сені өлтіргенге дейін апарады ше, сен өте қиын нәрсе анау түсіндірмейінше. Сондықтан ми әрдайым өзіне түсіндіріп береді, в том числе не үшін бай емес екенін де. Кеше мынандай бір мысал болды, мынандай бір кейс болды. Жаңағы менің таныс психологым айтады да, сіздердің жаңағы аудиторияңыз өте керемет, мықты аудитория дейді да. Бірақ бір мынандай бір кейс болды дейді. Сауатым қандай біздің аудитория деп. Мынандай бір кейс болды дейді. Бір кісі келген, жазылды, айтты да, сол ақшам мысалы аздау деп ше. Жаңағы кісінің өзінің сағаты 10-15 мың теңге болатын болса, ана кісіге жарайды енді, сізге мынау көрген, сізге бір 5 не керек екен, 5 сеанс керек екен, мен сізге 7 мың теңгеден жасап берейін деген ғой. Әдеттегі бағаны түсірген, негізі түсірмейді ана, бірақ мынау жағдайына қарап түсірген. Сөйтіп бірінші сеансы болған, жақсы, мықты екен, не екен, келесі жолы жазайықшы, өзі келесі жолы жазылғанға дейін өзі қатынаста деп жазылған. Сөйтіп түнде сұраған, ертең осы уақытқа сіздің жазылыңыз бар, мен адам көп, менде қазір болса мен соған қарап реттеп жатырмын деген. Иә, әрине келемін деген. Бірақ сеансқа 15 минут қалған кезде жазып жіберіпті. Сіздің сеансыңыз сіздің маған болмайтын болды, өйткені сіздің сеансыңыз маған көмектескен жоқ. Одан да мен YouTube-тан тауып алған тегін медитацияларым маған көбірек пайда берді деген ғой. Сонда айтамын ғой, ол мына жаңағы психолог, жаңағы сұрап отырмын ғой, жаңағы таныс психологынан, не үшін олай болды десем, ол дейді өте қарапайым нәрсе, өйткені ол кісінің ақша жоқ екенін көріп тұрмын дейді. Негізі ол маған негізі осылай менің ақшам жетпей жатыр деп айтса, түсінесіз, ол вопрос жоқ еді. Негізі мен де бүйтіп көмектесуге неғып тұрамын, бірақ ол кісі өзіне оны түсіндіре алмады дейді. Өйткені ақшам жоқ деп айтатын болса, ол өте қатты бір не болатын еді. Негізі жауап бермей жоқ болып кетсе де как бы вариант қой дейді да. Бірақ ол кісі келіп, мен сіздің сабағыңыз, сізбен болған терапия онша емес, медитация маған жақсы көмектесті, сол үшін мен келмеймін деп өзіне түсіндіріп берді. Еще оны маған айтуға мұқтаждық сезінді дейді да. Оны қайта бір күн бұрын айтасыз болады, бірақ видимо 15 минут қалғанға дейін ақшасы таппаған, соны ақшам жоқ деп айту қиын. Сөйтті оған
өзінде кәдімгідей не үшін бүгін бармайтынын түсіндіріп берген соңыз ба? То есть адам, то есть адамның миы болып жатқан немесе болмай жатқан историяға как только түсіндіре алмайды, анау адам қуады. Бізде де курста да емтихан болады ғой, айлық емтихандардан кейін ең көп маған жазатын уақыттар көңіл толмай курспен ше, емтиханнан құлап қойғандар да. Оған ішінде ғой. Оған дейін сақталады ғой нелерше. Перебесі сақталады ғой. Оған керемет дейді, бәрі жақсы, курстарыңыз қандай ғажап дейді. Емтиханнан құлап қойғаннан кейін, анау мен емтиханнан құладым, сіздердің курстарыңызға көңілім толмады дейді. Оған дейін мақтаған адам емтиханнан құлаған кезде өзінің жаңа құлап қалған нәрсесін кінә өзін көрудің орнына жауапкерлікті сақтандырады да. Сенің курсың онша емес дейді. Ана құнсыздандырады. Бұл негізі керемет модель, жаңа құнсыздандыру деген. Біз Мәкен екеуміз ол теманы жақсы көргенбіз кезінде. Айтып берейін бе, айтпай қояйын ба? Ошын бір күні Мейірбек мырза екеуміз неге бардық? Ресейде маркетинг бойынша конференцияға бардық. Сөйтіп те сол конференцияда атын айтсам да болады, атпасын да болады. Там Мария Саладар деген осы автоворонка бойынша не бар? Бір маман бар. Сол маман айтады, мен бір вебинар жасадым, сол вебинар 40 миллион рубль жасады дейді. Бір вебинар 40 миллион рубль жасады деді. 40 миллион деген санасақ, бізде 250 миллион теңге екен. 240-250 миллион теңге екен. Мәкен екеуміз отырмыз, отқамыз ана жерде сөйлесіп, өйткені мен Саладарды көп көргем өмірімде, бірге талай дастарқандасып болғанбыз. И мен оның принципі өмірдегі несін білем. Мен үшін қатты авторитет емес, почему-то. Бірақ жаман адам деген сөз емес, мен үшін. Кейін түсінді мен шүт төлемаған деп айтқанды қойшы бізге. Е, айтпай қойын құрсын, неге сонда? Айтып қойдым ғой. Е, айтып қойдым. Жоқ, в общем, мен ана басында Мария Саладар 250 миллион теңге таппайды деген мен басында идея бар. Өйткені ол уақытта да именно біздің осы образовательный жобадан біз ондай ақша таппайтынбыз. Е. Бит Мәкеңіміз отқанбыз, ана бірі сөйлеп отыр, жаңа мен бұтамшы менсін бітірмін оны. Бір кезде жаңа осылай 250 миллион деді. 40 миллион теңге енді херня болып қалды да, бірақ санап көрдік, что тура келмеді ана ше. 250 миллион деді, қарадық Мәкеміз, қарадық та. Жылап отырмыз ана жерде. Жылап отырдым ана жерде. И екеуміздің басымызда мынау. Өтірік. Жоқ, мынау. Ол как бы жайма деген сияқты, мынау қалай деген сияқты, бір кезде отырмыз. Ми анаған істемеді да, қарсы отыр. Түкке не болды, түсінбеді да. Егер қазір, өйткені сол уақытта мен де вебинар істеп отырмын. Сіз кім ондай емес. И мен вебинарым білсің ондай емес. Білсің ондай емес. А бірақ мен Мария Саладардан өзімді төмен санамаймын. Ашшене бойынша. Ана жерде қазір мен 250 миллион теңгелік сауда жасағанына сенетін болсам, қазір Мейірбек мырза екеуміз ұрысып қаламыз ана жерде. Не үшін Мәкең мынандай болмай жатыр, уже мен кінәлаймын Мәкеңді. Біз жас болады ғой, білесіз бе? Иә, конечно өмірде ғой. Мейірбек мырза маған айтты, мүмкін қуаныш мырза сіз дайындалған жоқсыз, продажың шығыс дұрыс істемеңіз. Ана жерде екеуміз ұрысамыз қазір. Егер мынау, егер шын екенін қабылдасам. Сөйтіп мына тұрмызда бір бірімізді қарадық. Так, Мария Саладардың так подписчигі мынандай, алдында өткенде қараған андай етін, но накрутка істеген, андай-мындай. И уже біз Мария Саладардың минустарын көрдік, жақсылап ана жерде бір рет барған, көргенбіз, сол кезде шөт төлемге кеткен, андай-мындай. И ең сүйі екеуміз жәлеп, соңына қарай әдемілеп тұр. Әкелдіңіздер ма? Иә, мынау өтірік деп айттық болды. Құнсыздандырып отырмыз ғой ананың нәтижесін ше. Мария Саладар өтірік. Уф, деп бір-бірімізді бауырым деп бір-бірімізді құшақтап. Нормал екеміз ғой. Нормал екен ғой. Вот айта берсе, дәл шапшенемізді. То есть, егер де ана жерде біз Мария Саладарды үйтіп құнсыздандырмасақ, біз екеуміз кетіп кетейін деп тұрмыз ана жерде ше. Сөйтіп шықта кешке қарай, бірақ ішімізді біліп тұрмыз. Ішімізді біліп тұр. Бірақ ол моментте біз құнсыздандыру арқылы шығып кеттік та. Сөйтіп келдік ана мынау, сөйтіп бірақ ішімізді біліп айттық, Мәке дедік, анау енді жарайды деді, өтірікші болса өтірікші. Но енді ше енді ондай емес шығар дедік, хотя бы соның жартысын. Өйткені мен ол кезде вебинардан ақша табу почему-то маған қызық болды. Мен вебинар ол кезде вообще таппаймын, ну бір 35 миллион таппаса одан болмаған, рекорд 35 миллион теңге ма, 37 миллион теңге. Сөйтіп те келіп қой, кірісейік деп, в общем бір жарым жыл не қылып жүрдік, сөйлесіп жүрдік, Мәкең заниматься етті. Вот вебинар, автовебинар деген тақырыптар уже соңғы кезде атып, Мария Саладардың айтқан сумасына содан енді түсіндік сол реальный сумма екенін, түсіндік. И мен кейін Марияға айтамын ғой, мен ойласам Мариядан 65-ке жасап кеткен өтірікші ғой. 65-ке жасап кеткен ештеңе келмейді. Ана нәтижесін көргің келмейді. Иә, көргің келмейді. И сен как только мен соны жалғаннан кейін уже Марияға қайтып подписать етіп, телефон бергім, связымды кім, Мәке деген деп, Мария осыны поздравляй, осы көрін запустып. Вот махаббат машық болды, андай махаббат та, профессионал ретінде ашылып, все. Силастығым десеңші? Иә, силастығым ашылып, мен Марияға қазір, Мария өтірікші емес мен үшін. Мария молодец. Ойлаңызшы аға, сіз қанша адамға қазір өтірікші болып жүрсіз?
Конечно. То есть ол адам, жаңағы адам, айтын деген нәрсе, бұл мынау функцияда, анау кісі, жаңағы менің таныс психологыма жазылып келмеген адам, ол өзіне менің ақшам жоқ деп айтса, талай ауру қосайын деп тұр ғой. Может, күйеуімен ұрсып қала ма, сол жердегі әке шешесін тез кезіндегі травмалардың бір ашылайын деп тұр ғой. Хорошо, что қазір кетті, өзіне түсіндіріп берді. Тура сондай емтихандарда тура солай. Жаңағы келеді де, емтиханнан өтпей қалды, мен жалқаумын, немесе мен оқымадым, жалқау деген сөзді әдемі кетті, айтпай қойып, андай, мен оқымадым, мен ол кезде сабақ оқитын кезде, мен достарыммен там қыдырып жүрдім, болмаса мен әшейін сабақ қараған жоқпын деп айта салса, жауап отыратын еді, айтатын еді, бауырым, давай, хорошо, бірақ оқынып тұр ғой, давай там, бір ай созып берейік, там, досты басып берейік, кейін тағы там неғылып көр деп, біз оған может быть шындығын айтса, біз қарым қатынасқа түсетін бе едік бәлкі де. Но из-за того, что ол түсіндіріп қойды солай. Болды, айтты, сендердің курстарың онша емес деп. То есть, ол сендердің курстарың онша емес, анада бір кісі бар. Тоже емтиханнан өтпей қалады да. Группаға бөлінді ғой бізде. Бүйтіп айтқан ғой, жаңағы выводшы. Ешкім нәтиже алмай тұр деген ғой, группадаш. Өзінің сөйтіп группаластарынан сұраса, айтады, өзі сондай, и анда не дейді? Бәрі нәтиже алып отыр, қалай дейді? И содан группасын сұрасам, енді біздің группада жаңа не болатын болса, 90% ақшасын ақтап алған ғой. Бірақ анда әңгімесі, ешкім ондай жоқ. Тезан обобщение жетеді де. Анда бірінен айт қосып жүрсем болам, саданы сыртынан талдап көретін болсақ та осы әрекет қанаш. Кезінде, білмеймін, біз нан табуымыз керек болды, біз асырау керек болдық. Яғни, немесе бір жануардан бір қауіп төнетін болса, қаштық, бұның бәрі не? Бұл инстинкт самосохранение ғой. А қазір бізге бір қатты ондай қауіп төнбеген деген, аш қалудың немесе білмеймін жаңағыдай қасқырға желініп қалудың қауіп төнбеген, бізде инстинкт самосохранение осындай заттарда көрініс табатын сияқты да. Яғни ана жерде ойлаңызшы, сіз ана затты мойындасаңыздар, мысалы оның шынның екендігіне немесе бағанағыдай шынымен екеуміз бірге оқығанбыз, бірақ ол қазір жетістікке биігірек жетті деген заттарды мойындау, ол инстинкт самосохранениені бұзып тұр ғой. Яғни мен өз-өзіме қауіп төтеп қабылдайды да. Ең сорақ, жоқ қарасаңшы, ең сорақсы, мен ол кезде Мария Сағатарды танимын. Соған барып дегізші, иә, Мария, помнишь, как мы там неде в Лос-Анджелесте встречались, осындай-осындай жақсы, блин, так классно. Маған бір көрсетші деп. Я көрсетші десем, Мария ондай қыз емес, айтып тұр, бірт негізі. Вот қуаныш, помнишь, вот так, вот так, потому что өткен біз екеуміз талай жаққа барғанбыз, негізі көп жақсылығы өткен адамдар негізі. Сұрай салсақ, мен айтқым келіп тұрғаны ғой. Бірақ не үшін сұрамаймын? Жаңағы еркектік инстинкт деген не ол? Жоқ, қараңыз, ол жерде андай бүйтіп андай бұл бір жақсы жаман деген баға бермей қояйықшы. Мәселен анда мысалы қазір осы жерде кез келген біреу білем қолына бір затты алып бізге қарай жүгірсе біз не істейміз? Не қорғанамыз, не өзіне шабуылдаймыз ғой. Бұл инстинкт самосохранение. Анау немесе терезеден біреу итерейін деп жатса қарсыласасың ғой. Анау тура сондай инстинкт самосохранение. Ол жақсы жаман емес. Біздің нәтижемізге шабуыл жасап жатырмыз сол кезде ол. Менің тұлғалығыма, ана жерде мен денеме қауіп төніп жатқанын көрсем, мысалы қасқыр қуған кезде, мына жерде менің тұлғалығыма, менің біліміме, менің тәжірибеме қауіп көріп тұрмын ғой. Сөйтіп мен оны қорғап алу үшін, ақтап алу үшін жаңағыдай әрекеттерге барамын да. Бір-екі зат қоссаңызшы, мәке рұқсат етсеңіз. Мынандай тұрмыстық көріністер бар мүмкін да, мысалы мәкең екеуміз бір сыныпта оқыдық дейді, немесе бір университетте оқыдық. Сөйтіп мәкең бір мықты университеттің жаңағыдай мысалы басында жүрген бір мықты кісі болып кетті да. А мен сол жерден шыққан, бірақ менде ондай нәтиже жоқ та. Маған не істеймін, оның танысы бар деймін жаңағы бағана. Менде таныс жоқтың әңгімесі да, ода танысы бар. Немесе мынандай затты да, ол кішкентай кезінен сондай болған деймін да. Ол оңтүстікке деймін. Әйтеуір бір зат айтуым керек, оның қазақшадан қазақша аудармасы неге ол менде жоқ деген сөз ғой. Негізі басқа. Жоқ болуының себебі менде сондай деген сияқты. Иә, мен өз өзімді қорғап. Студенттерінде сол соғып тұр ғой, айтып жатқан нәрсесі, менің қасымда жүрген адам өтіп кетті, өтпей қалдым дейді. Иә. Мысалы, көбісінің кіші. Кете алмайды ғой жерде. Бұл группаластары жүр. Кете алмайды, иә. Ол жарып кетті көрді жаңағы сияқты. Мен тастам мықты деген сияқты. Группаластары жүр, группаластардың көбісі өтеді, 90% ше, жаңа 95% өтеді, а мен өте алмай қалдым. Сөйтеді де өз жаңағы нәрсені алады да, мен өте алмай қалдым, аналар өтіп кетті, олар нәтижесі жоқ, ол алдады деген сияқты, аналар да өртеп кетеді да бәрінші. Қазір осы ненің соңында бұдан қалай шығу керек айтып беремін тағы. Ал мынандай болсашы, иә, мен сіздер сияқты жаңағындай самосохранение жоқ, бірақ мен өзімді өлтіріп тастадым. Мен айттым, мен жалқаумын дедім. Менде өйткені өмірімде сондай этап болған да. Мен сайт, дизайн, таргет бәрін үйренемін деп, мен түнімен отырып YouTube каналдардан немесе там бесплатный уроктардан өзім отырып конфиг жазатын. Мен нан оқу керекпін, нан жасау керекпін, мен жалқаумын, мен түнімен отыру керекпін деп бір жертваның орнына кіріп алатынмын. Жаза беретінмін, істей беретінмін. Жоқ, қараңыз, инстинкт самосохранение бізде қашан қосылады? Бағанағыдай сыртқы бізден артық бір үлкен нәтиже болған кезде ғой. Жоқ, менде де болды сол нәтиже. Мен достарым да үлкен нәтиже жетті, бірақ мен оны мойындадым. Иә, бұл кісі сондай, бұл кісі жетсе мен де. Жоқ, бірақ барып сұраған жоқсыз сіз. Сұрамадым, иә. Болды. Жоқ, бардым, қоншымыза. Барып жанында жүрдім, жасадым, бірақ мен андай менде болды да, самооценкам өте төмен болды да сол кезде ше. Мен оқи беремін, сол дискомфортқа шыдадыңыз ғой, өзіңіз сознательно апардыңыз да.
көбісі барғысы келмейді осы жерде ғана сезімді сезінуде. Сол жаман болған жоқ қой сіз ол модельденші. Иә. Жаңа соны айтайын айтсаң, енді қарас біз бағанадай өз-өзімізді сақтап алдық қой түрлі ситуациядан. Аман есен үйге тыныш қайтуға бір құқық алып алдық та сөйтіп әрекет арқылы. Аналар онша емес деп кетті көші ме? Иә, иә. Айтпасам маған үйге қайта алмаймын ғой, табалдырықты аттай алмаймын. Бұл не деген сөз? Бұл ана Кэрол Дуэктің зерттеуіндегі өшетін ми ғой. Яғни проблема менде емес, проблема сыртта. Ана біз тренингте ойыншықтар береміз, ол құрастырылатын. Ана мысалы тапсырманы істей алмай жатады, құрастырылмай жатқан кезде не деп айтады? Мына ойыншықтар сөйлемес дейді. Мына бір бөлшек артық, мына жері қисық. Яғни проблема менде емес, мынада. Бұл ана адам тығырыққа тірелген кезінде немесе жаңағыдай бір өзінен жоғары бір модельге тірелген кезінде айтатын бірінші әңгімесі ғой. Яғни өшетін ми деп атайды да, ондай жаңағы Кэрол Дуэк. Проблема менде емес, проблема мынада. Курста, адамда, танысым жоқтығында, жалқаулықта, тасында. Интернеттің жоқтығында. Қырғын не болуы мүмкін, ана ниеті жоқ адамның қырғын сылтауы болады дейді ғой. Тура сол сияқты, ана жерде сылтау көп айтамыз. Енді бірақ Құлан мырзаның кейсінде бұл андай өшетін ми емес, керісінше өсетін ми қалып кететін болса, онда ол қиналады. Ол бағана қырғын затты мойындау керек, өзінің дым білмейтіндігін мойындау керек, қой, бағана. Сіздердің екінші этаптарыңыз сорлығын сезіну керек. Өте қиын, өте қиын түсінді. Мен қазір қарап отсам, салыстырып отсам, менің миым неге ана жерде ана блокировать етіп салған түсіп отыр, өйткені кейін как только ашылды ғой ол. Ашылғаннан кейін ана ми действительно жаман жұмыс істеді, қиналды, шаршады, болмай жатқаннан кейін позор болады, там қиналасың деген сияқты ше. Ол то есть ми ананы біліп тұр ғой, солай болады, бір мен сразу блокировать етеді, сол нәрсені. Я қараш, сол жерде қиналып отқан кезде ана бір мысалы өзіңізді әбден бір түбінде сезініп тұрсыз ғой, тағы ары істей берген не себепші болды сіздерге? А қалай сонда? Мысалы сіз 30 қиналып жатсыз ғой, бір әрекет етіп жатсыз, жаңағы түнімен таргетті ананы оқып жатсыз, ана кісілерден өзіңізбен бірге оқыған кісілерден барып кішірейіп бірдеңке сұрап жатсыз, мүмкін қызмет көрсетіп жүрсіз, соны істей беруге не себепші болады? Ну бедность. Иә, мысалы маған да қажеттілік ретінде, қажеттілігі мысалы маған тұрып жатқан жерім, жаңағы жүрген көлігім до того содан, до того андай жұмыстан, иә, ұнамайтын жұмыстан жеркеніп кеттім да, соншалық. Қашқыңыз келеді? Қашқың келеді. Қайда қашқыңыз келеді? Жақсы жаққа. Жақсы болатын жаққа. И кейін-кейін түсінесің, мысалы бастап кезеңде ол жай-жай басталады да. Кейін барған сайын күшейе береді ана. Ау. Яғни мысалы сол жердегі сенің мысалы, мен көбісінде сол үшін де ойлаймын да, кейде адам не үшін әрекетке бармайды? Мүмкін сол ұнауы мүмкін, сол жағдай. Ұнайды ол нәрсе. Иә, сол жерде ол оған нормально да. Ұнайды деген сөз қатты айтты, өйткені көбіне ойнамайды, ана ол окей да. Иә, оған қатты әлі анау сені қимылдат, әрекетке итермелейтіндей күйге жеткізген жоқ та сен әлі ше. Ана болады ғой, шайдыңға қолын ұстап отырсың, жылы да, терпей ма? Қолын алмайсың, терпей ма? Отыра бересің. Уже қатты ысыған кезде сен ана жерде қолын байлап тастап бетіп шығасың. Кейде мынандай да болуы мүмкін аға, сен ол жерде отырсың, мысалы айталық болотада да. Сен оның балауат екенін білмесең отыра бересің. Иә, иә, иә. А, ол балауат екенін білу үшін сыртқа шығып бір андай бір мысал керек. Нені көру керек? Иә, қайтадан айтайын, иә, ол норма. То есть ол норма еке, норма деп қабылдайды да, ол деген. Құдықтағы құрбақа сияқты. Құрбақа. Ана бір тағы да мысал, сосын бұнда бір сұрақ қоямыз да. Неге біз миллионер емеспіз деген сұрақ қоямыз да, үш. Неге біз миллионер емеспіз деп зерттейміз, сол қоямыз жаңа сабақта. Сөйтіп жаңағы адамдар отыр, сөйтіп айтамын ғой. Бір кісі бар. Так, кімнің таныс миллионерлері бар? Доллар миллионер. Ол не обязательно, бірақ доллар миллионер, бірақ сенің ойынша ол миллионер. Десем, там, қолы сұрады, алдын отқан бір кісі айтады. Ешкімде жоқ дейді ана кісі. Ана кісі ше? Ондай танысым жоқ дейді. Жоқ, ешкімде жоқ дейді ондай ше. А, ешкімде жоқ. Бәрін жауап береді. Сөйтеді да, артқа қарашы деймін ғой. Артқа қарап қалады. Елдің бәрі қол көтеріп, елдің бәрі демей қояйын енді. То есть, артта 20 адам қол көтеріп тұр да. Не болды мынау деймін ғой мен ше. Анау ештеңе ойлаған жоқ, өзінде жоқ қой. Болды. Ешкімде жоқ дейсі алданаушы. Мә, ана алдындағыларды айтатын ба еді егер ана көрмегенде ше. Ана ішім солай болып қалды да, қасында көтерсе айтпайтын едім ғой ше. Бүйтіп тұрды да, ішім көтерген жоқ. А, нені айтып берсеңізші, құдықтағы құрбақа әдемі кетеді. Айтыңыз, айтыңыз. Жоқ, сіз айтсаңызшы. Айта бер, айта бер. Андай ғой, құдықта құрбақа өмір сүреді. Енді туғаннан көрген жоқ, құдықтағы су басқа ештеңе көрмеген. Бір күн қатты дауыл болады, сөйтіп теңіздің құрбақасы түсіп кетеді ішіне. Сөйтіп екеуі сөйлеседі, түрлері таныс қой енді. Сөйтіп теңіздің құрбақамын. А, соғыр қораз ана пілді көрген ше. Сіз айтып бер Айта бер. Жоқ, басқа ғой. Құрбақа піл немене деп мәкен? Не хайуанаттар бағы. Мәкен неғып забар болып кетті да. Сочиде айтқан кезде айтып едіңіз ғой сіз. Айта бер. Сөйтіп анау екеуі сөйлесіп отырды, сен қаяқтансың дейді, теңізден дейді, теңіз деген не дейді ғой? Теңіз деген су дейді. Қалай су ол деп? Жоқ, құдығындағы суының бір 1/4 бірін көрсетеді екен. Мынандай су ма деп ше? Жоқ, одан көп деп. Сосын жартысын көрсетеді. Мынандай су ма десе? Жоқ, одан да көп дейді. Түгел құдығын көрсетіп, мынандай су ма десе? Жоқ, одан көп десе, бұдан көп су жоқ деп айтады. Айтыңыз, сіз піл не ол? Біз бір Сочиға барған кезде қуып кетеді ғой, біз мә, мықты екен оны деп. Сендер бүйтіп айтып тұрсыңдар ғой деп айтып едіңіз ғой. Бір тауық болған екен. Ойбай. Сөйтіп тауық көзі көрген кезінде пілді көрген ғой. Сөйтіп кейін көзі көрмей қапты, содан кейін анау жанындағы тауықтар айтады екен да, мынау күшті екен, мынау жануар күшті екен десе,
піл сияқты ма деп айта береді екен да. Көргені піл ғана да оның. Сол сияқты бізге қуанышымызға піл қостап еді. Жоқ, наоборот бар. Бір адам болған ғой жаңағы. Тоже көз соқыр. Көз соқыр ғой. Сөйтіп жаңағы отқан, сосын барып неге қалған кезде, бір моментте көз ашылған ғой. Сөйтіп қасындағы жаңағы баласы ма біреуі тауықты сойайын деп, сол неге отқан, жаңағы тауық тұрған ғой басындашы. Все. И вот енді қуанып түсінбей қалған ғой, сразу көз көрмей қалған ғой. И одан кейін сұрасақ қандай дедің ғой жаңағы тауықтың басын көрген ғой жаңағышы. И анандай клубника осындай десе қалай ол тауықтың басын қаяына ұқсайды деп айтады дейді ғой жаңағышы. Тауықтың басын анасына ұқсайды депші. Сол сияқты ғой, адам нені біледі сонымен салыстырады ғой, басқа нәрсе істемейді. Мәке, сізде бір история айтып жіберсеңізші. Жоқ, мен анау история есіме түсіп жатыр да. Бір не болыпты деп па, көз көрмей көзі көріп қалыпты деп. Қандай история түсіп жатыр есіңізге? Сізбен келген кезде сіз үй жаққа әкеліп тастадыңыз да, айттыңыз ғой депрессия районында тұрасың деп ше. Депрессия районында тұрасың, қалай мына жерде жетістік туралы ойлап аласың? Әдемі тақырып. Сөйтіп соны естіп алдым, машинадан шықтым, үйге кіріп бара жатырмын, подъезді аштым да, подъездің бірінші этажда мусорный пакет тұр да кәдімгідей, ана жерде жиіркеніп отырмын. Екінші этажда тұрамын, екінші этажға көтеріліп бара жатқан кезде мынандай сол подъездде не тұрады, терезе тұрады да, терезеде бучоктар, темекі. Обычно не болады, обычно айтпайды ма, гороховый не сырты. Иә, сондай да, анау ашылып қалған бүйтіп ше. Ашылып қалған, жан жағына темекі шашылып жатыр қуанышымызға, жанында бутылкалар тұр пиво. Үстіге көтеріп жиіркеніп келе жатырмын, мен жаман жиіркеніп келе жатырмын. Үйге кіремін, есікті ашсам чих дейді ғой, е-мая, мен айттым мына жерде болмайды тұруға дедім, бітті. Сол айтқан сөзден кейін мен ана жерде мен бір апта тұрдым ба? Біраз адамды көшіріп жіберейін деп отырсыз. А? Біраз адамды көшіріп жіберейін деп отырсыз. Жоқ, менде сондай болды шынымен. Үйге кірдім, үйге кірсем анау стиральный іші бір нәрсе болып жатыр, анау жиіркеніп кеттім, анау киім ілейін десем бір түрлі анау. Фаш мырза күшті көзілер тағып. Жоқ, анау еще андай да, кішкентай квартирада тұрамын да, бүйтіп анау холодильникті ашып тұрса біреу араға өте алмай қаласың уже ше. Сонымен өтіп бүйтіп бара жатырмын, анау душым мынандай ғой ішім, екі ақ адам жат, ой екі адам жат. Астаф! Мәке, айттым, надо бір вопрос көп, неге ше? Жоқ, бір адам ашыла берсін, ашыла берсін. Ашыла берсін, ашыла. Екі адам сияды, сосын. Обычно үш адам қабылдаймыз, бірақ бұл жолы екі адам дейсіз. Давай, деп. Мыналарды бар ғой, мыналар. Мәке, қазір жастар бұзылған. Астафыралла, астафыралла. Жоқ, бірақ. Бірақ адам сияды. Қателесіп қалдым. Жоқ, ванна ғой кәдімгі, бірақ адам сияды ше. Сосын бірақ нормада екі адам сүй керек. Жоқ, вообще оны не үшін айтқанын білмеймін просто. Жоқ, тар тар вообще. Тар кәдімгідей ше. Сөйтіп душқа түсіп отырмын да қуанышымызға. Мен әлі есімде ше, мен жалғыз өзім. Жалғыз өзім отырып алғам, отырып алғам. Бүйтіп отырмын да, бүйтіп душта ше. Е-мае, мен қалай өмір сүріп жүрмін дедім да қуанышымызға. Мен ана жерден сол квартирадан мен бір аптада қашып шықтым ше уже ше. Жоқ, мәке, еще ең сорақысы бұның ол кезде 20 миллион деген наличкасы бар. Е-мае, мен қалай тұрамын деп ше. А сол андай сол бедность анау оқи бергенге не болды да? Анау жалғыз. Негізі әр адамның бағанағы сияқты екі әлем салыстырған кезде пайда болады ғой. Бағанағы сияқты өмір бақи сен сол балшықты көрсең, сен ол норма деп ойлайсың да. Ала берсең, басқа нәрсені көрсең, мен сол кезде енді оқығаннан кейін жаңағы бизнес центрде жұмыс жасаймын, екі әлемді көремін ғой. Үйден кейін қайтамын, барамын, алтын ұры жақты көремін, батпағын көремін ана жақта. Бізде әл фараби мен райымбектің өзі екі әлемі. Жоқ, сонда ана қалқаманға сәлем айтып кетесіз ба сонда қазір? Иә, жетінші больницаға сәлем айтып кетесің, сөйтіп алтын ұрыдан айырасың, таяқ жеп қаласың. Алтын ұрыдың артында не болады? Сонда таяқ жейтін жер ғой. Кейде біреу оқыған бір күн бір өтіп бара жатсам, біреу ұрып жатыр ғой, жабылып шығып адамдар үндемейді. Қашасың. Звонок жоқ. Ана жерде ей дейін десең өзің келейін деп тұр ғой, он балашы. Сондай сәттер болған. И мен анау шетелге шыққан кезде соны көп көрдім да. Сондықтан кез келген адам мына шетелге көп шығу керек деп сосын айтады екен. Иә, сенің нең кеңейеді да. Кейін сен мына қазіргі тұрып жатқаның соншалықты жаман екенін сөйлеп сезесің да. Сонда салыстырмалы түрде. Немесе жақсы екен. И сол кезден бастап сенде біріншіден көзің ашылады, екіншіден мотивация пайда болады. Естественно, қажеттілік пайда болады. Ішіңдегі жаңа ызда күшейе береді барған сайыншы. Не деген сорлы едім, не деген мына жерде тұратын мен өзім неге өзгертпеймін. Жоқ, маған наоборот жаман болған көмектесті қуаныш мырза. Жоқ, бәке, конечно. Егер менде сол жерде жақсы болса, менің егер зарплатам жақсы болса, мен жұмыстан ешқашан кетпейтін едім. Егер жұмысым ұнаса, мен ешқашан кетпейтін едім. Егер маған ана район ұнап жатса, мен ол районнан көшпейтін едім, Құлан мырза сияқты мысалы. Бәке, андай ғой, датаға вебинар істеп жатырмыз. Ол кезде мен енді бір қателеспесем, мен білмеймін, сіз мен енді сізде қасымда жүрсіз, білмеймін, может, бір 12-ші, 13-ші, может, 15-ші вебинар менде более-менее атты деп келуге болады да.
Сол кезде жаңағы алдындағы бір 4-ші, может, 7-ші, 8-ші вебинар болып отыр. Әлі болмай отыр, ішім. Продажа болмайды, ештеңке болмайды. Сол как раз сол жобада қасымда өте сондай бір гениальный, өте бір сондай қазақтың поддержки беретін, маңдайында біткен бір партнерім бар, Ескендір Бесте деген. Сол жігіт отыр жаңағы екеуміз. Вебинарда бұл кісі вебинардың жаңа несіне жауап береді, индустрияны. Ал мен жаңа ішіндегі контент спикерлік жағына. Адам да тобы көп. Қаншадан айтасыз? Айтам. Да тобы адам көп. Сөйтіп Ескендір мырза анау енді аз ғой, енді датова аз. Ескендір мырза анау адамның сан аз екенін көріп жүрегі ауырмасын дегенде гениальный идея келеді Ескендір мырзаға, адамның саны өшіп тұр деген. Енді қанша адам екенін білмеймін. Вроде бы ощущение бойынша. И сосын барып жаңағы сәлеметсіздер қалай естіліп жатыр, там төмендегі не комментарийін жаз десем, мәке ровно бір немесе екі жауап келеді ғой. Ал мен басқа түсіндіңізді. Басқа вебинарларды білемін ғой, адам аз деген сөзді. Басқа вебинарлар анау жауап бердің ана жерде пишет примерно 105 адам деп тұрады, жауап та фур деп кетеді ғой. Сосын айттым мен Ескендір мырза дедім. Әкесі өз сөзі естіртеді құрсыннан көреген дедім. Аш басқа топырлап 26 адам отырмыз. 26 адамның 4-і өзіміз адамдар. 22 адам отырмыз ана вебинарда. Йоо, 2 сағат ана вебинаршы. Әке ана жерде барып, да того, жаман болып ана жерде. Енді ол кезде ол қазақтың бағынан біткен гениальный адам, оны білмейді ол травманы. Бірақ ана жерде жаңағы көрінді. Мен уже адам саны... Бірақ соңына шейін жүргіздіңіз. Иә, адамның санына үміт жоқ қой. Енді келесі челлендж басталу үшін десе, осы 26 адам до конца отыру керек деген. Төртеу гарантия отырады, енді 22-сінде не отыр. Мәке ана жерде, енді 26... Мен өзім 5000 адамға сөйлеген адам, мәке менің вебинардағы максимум болған адам 10700 адам да. То есть мен енді масштабқа үйреніп қалған адам ғой. 26 адам. Батыр ана. Еще тегін вебинар. Платный болса мейлі. Ана жерде сөйлеп отырмын, арасында жаңа кеп бір кезім тамағыма келеді. Бірақ жаңа мақсат мынандай болды деп ендіш, до конца өтіп шығу. Как раз таки сіз де оны көп айттыңыз. Маған мақсат мынандай болды да, бір 50 атқанға дейін 50 вебинар до конца өтіп шығу. Атпет бөлек әңгіме деп айтып аласың теориясында, ал практикасы қиын ғой. Мә, ана жерде жүрегім көтеріліп, мына не, бірақ до конца шықтым. Уже не қылып қарашы, жаңа медитация жасай аламыз, не жасаймыз. Прикиньте, сабақтың үстінде мен ана медитация жасап отырмын ба? Айтып отырмын. Сабақтың үстінде мен өзімнен бір образ жаңа от жанып тұрған отты елестетемін, не қылады. Ана жерде бітеп, ана сөйлеп отырмын, мен не айтып отқанын білмеймін. Бірақ миымен кішкене успокоиться етіп, кейін айтып мақсатым до конца не қылу. Ана 25 болып жүрегім ауырып кетеді, сонымен барып жаңағы 26 болып. Сон біттік та, шыққаннан кейін, шыққаннан үйге келіп, датауғанда бір құсқым келеді ғой ана жерде ше, жаман ғой. Сөйтіп отырамын да жаңағы жаттығу бар біздің қорқыныш жеңу деген өткен неде берілген жаттығу кесебер деген мықты жаттығу бар. Соны жаттығу жасап жатсам мәке көзімнен жас ағады ғой кәдімгідей вебинардан кейін. Йо, жаман болып таңғы 5-ке не ұйықтай ма, қалай вебинар істеу керек деген кітаптарын бәрін оқып алған соң сол жердеші. То есть айтайын деген нәрсем, бұндай периодтар болды. Ол периодтар ол окей, бұл енді бәрі болып кетеді деген әңгіме жоқ қой. Бірақ мынаны айтқым келеді да. Жаңағы кім таныс миллионер бар деп сұрайсың, не айтады адам кейін бар, сосын отырады жаңағыдай. Мен танысым деп бар дейді, айтамын, бірақ ол адам таныс болып отырды. Кім деймін? Біреу айтады, менің ағам дейді, менің көршім, менің бастығым, менің тәтем, менің әпкем, анам, адамды айта бастайды. Сөйтіп те айтамын ғой, олардың несімен ерекше, то есть ол не үшін ол миллионер дейді. Бірінші айтады да, көп біледі дейді. Сосын айтамын да, хорошо, сен қанша бар кәсіпте, миллион теңге бар, ода қанша бар, допустим, ода 400 миллион теңге бар. Не сенен 400 есе көп біле ма дедім ғой. Жоқ дейді. Қанша есе? Ну, 2 есе потолок. Ну, окей. Так, тағы да қандай несі бар? Көп жұмыс істейді деймін да. Көп деген объем ғой. Давай біз көлікті мен жүрген жолды алып қарайтын болсақ, жүрген жол екі немен формуласы. Жылдамдық көбейту уақыт. Сен қандай да жылдамдық болғанмен машинаның жылдамдығы лимитированы, адамның жылдамдығы да тура солай лимитированы. Кітап оқу жылдамдығы шектеулі, жазу жылдамдығы шектеулі, сөйлеу жылдамдығы шектеулі. Айтамын да, ол қатты разница болмайды. Ну, уақыт 24 қой деймін да. Уақыт 24. Ода 48 сағат жоқ қой деймін да. Значит, как бы көп те еңбек ете алмайды. Сен де еңбек етіп отырсың, сен отырсың ғой деді. И мен ана менің мақсатым да, олардан ұқсас жерін көрсекен деймін ғой. Ең соңында бүйтіп айтты ғой бір қыз айтты. Мен миллионер емеспін, ол миллионер, өйткені ол 10 жыл бойы Америкада оқыған деді анаш. То есть түсіндіргені сол болды. Сосын, демек білім көп қой деймін ғой, иә. Айтамын да, давайте көрейік, араларыңызда кім бар, типа ағасы оқымаған, мен бар, жаңағы біз енді
бар ғой қанша бай адамдар, білімі жоқ бар, андай кейін айтамын, давайте кейін статистикамен алып келемін, сонда мен айтамын, жобалап мынандай менде не шығады да, болжам шығады, жаңағы ресейдегі Forbes-тың несін аламын, қазақстандағы халық санын бір бөліп орташалап, мен 24600 қазақстанда доллары миллионер бар деймін демеші. Орташа менің болжам бойынша осындай бар. Айтамын да, бұның ішінде не бар? Бұның ішінде арығы бар, семізі бар, тырығы бар, әдемісі бар, түр жаманы бар, еркегі бар, шопаны бар, білімісі бар, білімсізі бар. То есть 24600 дегеннің арасында түрше эльпазе дейді, адамдардың диапазоны көп та. Ана жерде кез келген адам қарасам, а? Санат көп. Иә, ана жерде неше түрлі адам бар ана жерде. Қазақстанда туылғаны бар, оралманы бар, шымкентский бар, тараздық бар, орыс, қазақ, ұйғыр, өзбек бәрі бар. Айтамын да, ана сен қарасаң, жоқ, түсініп тұрсың ғой деймін да, сен ол жердегі айырмашылық қатты жоқ қой. Мен айтамын да, неге сіздер ұқсас нәрселеріңізді таппайсыздар деймін ғой. Сонда байқаймын, анау адамдар, ана хотя бы миллионерлермен, ол условно миллионер ғой, біреуге там 500 мың теңге табатын адамдар. То есть ана өзінен көп табатын адамдармен неғып ұқсастықтан таппайсыңдар деймін да, неғып сен тек қана не үшін ода ол миллионер? Ода ақша бар, сенде жоқ екенін түсіндіріп бересің да, не үшін олай бола алмайтын, бола алатынды түсіндіре алмайсың деймін ғой. Бүгін минустардың бәрін. Вот осы жерде жаңағы ескендір жаңа үлкен тақырыбына ашылып кетті ғой, жаңағы обесценивание, то есть өзіне бір түсіндіріп беру. Прямо осы жерде аға бүйтуге болады, мысалы фокус деп біз өткенде стратегиялық сессияда істедік қой, фокусты ауыстырасың да, мысалы мәкең нәтижесі бар, миллионы бар, миллиарды бар, не үшін? Өйткені ол кісіде мынау бар деген әңгіме ғой, менде жоқ. А бірақ қызығы, тура сол күшті мен мынаған жұмсасам да, жаңағы сіз айтып отқан жетілдіріп, ұқсастыққа ғана емес, а менде не бар? Яғни бағанағы адамдар бір біріне ұқсамай, әркім өзінің ерекшелігін сол алдыға тартқандығынан, соған фокус қойғандығынан жетіп тұр ғой бағанағы нәтижесіне. Ол мейлі миллион болсын, мейлі пәтер болсын, мейлі тағы бір білген PhD деңгей болсын. Яғни менде не бар екендігіне фокус қойған кезде, яғни былайша айтқан кезде сыртқа емес ішке фокус аударған кезде біраз дүние өзгеретін сияқты. Сосын рұқсат болса тағы бір зат қосайыншы, бағанағы ана инстаграм темасынан шыққан. Мысалы мынандай дүние бар да, біз физиканың өзінде де жылжып жатқанымызды қаяқтан білеміз? Айналадағы заттармен салыстыру арқылы білеміз ғой. Бағанағы зат салыстыру, яғни менің қазіргі күйім жақсы ма жаман екенін салыстыру өте маңызды да. Жоғары жоқ болмасын, төмен жоқ болсын, өмірімізде көп болды осындай бір кейстер. Жаңа пәтерге салыстыру болсын, мынандай бір дүние болады да, мен қазір халық дұрыс түсінбей қалмасыншы деп жатырмын да. Кейбір заттар бар, мысалы салыстырасың да, пәтеріңді немесе там дүниеңді салыстырған кезде кейде айтады, енді анау нәпсіге ауыр тимесін деп қойдым, өзіңмен төменмен салыстыр дейді да. Мысалы біліміңмен, иманмен келген кезде өзіңмен жоғарымен салыстыр деген сияқты. Мен ойлаймын, осы салыстыруда бір баланс ұстап алсақ. Және бір мынандай затты айтқым келеді, біздің қоршаған ортамыз қатты әсер етеді. Мысалы біз адамдар айтады ғой, жалқаумыз жалқаумын деп ше бағана, бірақ душтан шыққан кездегі күйің есіңе түсірші дейсің ғой. Мысалы кім душтан шыққан кезде айталады да, мен что то ерініп тұрмын деп ше, ондай болмайды ғой. Әсіресе салқын душтан шықсаң ондай болмайды да. Яғни ана сыртқы фактор бізге қатты неге әсер етеді ма? Мысалы үшін душта екі адам түстің, бір адам түстің айырмасы болмайды жоқ па? Ондай зерттеу білмейді екен баға. Құлан мырза спонсор болса зерттеу жасап берейік десің ба? Жоқ, не үшін екі адам деп айтқанымды түсінбеген жоқпын вообще ше. Оны қырқып тастауға бола ма? Оны қырқып тастаңыз, пожалуйста. Оны қырқуға болмайды, жоқ, қырқпайды. Оговорочка по Фрейду болды ғой, не болса да. Ана кім шықты, Бекшин сияқты наконец-то дегендей болды ғой. Ақша беремін қошымды. Жоқ, жоқ, өтпейсіз ғой. Қанша берсеңіз мен көп беремін ғой. Мынаны қараңыз, мына сыртқы ортаның бағана үйдің, күйдің, немесе біздің отыратын жүретін жеріміздің бәрі кітап оқудан бастап білімімізге бәрі қатты әсер ететін. Мынандай бір екі не бар, Афанасия деген кісінің зерттеуі бар. Ол кісі мынаны айтады да, мысалы біздің сыртқы климатымыз деп та, біздің түр әлпетімізге шейін әлі әсер етеді дейді да. Мысалы тау халықтары неге түр әлпеті сондай, мысалы немесе славяндардікі сондай, неге біздікі осындай? Мына МГУ-да оқып жүргенде мынандай бір симуляционный не бар, симулятор бар да, не істеп көресің, түрлі эксперименттер істеп көріп отырсыз. Біз мынандай бір эксперимент істеп көрдік, 1950 жылға алып бардық та, жылды уақытты жапондар мен қазақтардың орнын ауыстырдық дейді. Біз айтамыз менталитеті бар, тәртібі бар, анау бар, бізде жаңағы үйреніп қалғанбыз деп, сөйтіп екеуін орнын ауыстырдық. Қалған ештеңке өзгерген жоқ, яғни екі халық екі жақта өзінің категорияларын бересіз. Сөйтіп 1950-ден 2010-ға шейін алып келдік қой. Не болды? Қазақтар Жапонияда тұрады, тура сол жапондар сияқты қазіргі жаңалықтарды ашып саған, жаңа өзінің жерін, қоқыстан аралын кеңейтіп алған, сондай бір тірліктер істеп саған да. Жапондар Қазақстанда не істеп жатыр? Тойға кешігіп барады, сондай жаңа жауапкершілік жоқ, жалқаумын деп айтатын адамдар да. Сонда мәселе адамның бағанағы генінде де емес, басқа да емес, қоршаған ортаның қатты әсерінде дегенде. Егер мысалы қарапайым Қазақстанның моделін қазір көп жастарға алып келетін болсақ, бізде пайдалы қазба көп болған сияқты, көп жастарда қазір білім көп, немесе білім өте қолжетімді, және сол бір комфорт бізді әрекет етпеуге алып келеді ғой. Мен жаңағыдай дамымауға болсын, мен оның бәрін бағана істей саламын деп ойлайды. Иә, жалқаулықпен бір жаба саламын да. Екінші бір зат айтқым келетіні, ол ана broken windows theory.
сынған терезелер теориясы дейді ғой. Егер бір ғимаратта бір терезе сынып тұрған болса, және оны ешкім жөндемесе, біраз уақыттан кейін бүкіл терезе сынып тұрады дейді. Ал ол адамға әрекет етпеуге, немесе бағанағы айтқандай әрекетсіздікке, жалқаулыққа бір амал етпеуге алып келеді екен да. Нью-Йоркта осы тәжірибе жасалған. Қылмыс көп. Елестетіңіз, сіз қылмыспен күресуге болады да. Бірақ ана Нью-Йорктың мэриясы қылмыспен күреспейді. Олар метроның таза болуымен, жа графичидің өшірілуімен, балалардың сабаққа баруымен жұмыс істейді ғой. Сөйтіп бүкіл мына бұқаралық ақпарат құралдары сынаған екен. Бюджеттің бәрін соған жұмсайды. Не істеп жатсыңдар сендер деп. А қызығы, алғашқы кезінің өзінде де қылмыс 2 есеге, кейін 4 есеге қысқарады да. Сонда ғана болмашы заттарды реттегендіктен мәлімде біздің өміріміздегі жалқаулық болсын, басқа зат осындай болмашы кіші қадамдармен болатын сияқты. Сыртқы ортамызды реттесек. Мысалы, кітап оқығанның өзінде де қат жерде отсаңыз, оқысаңыз, сіздің оқу ана өнімділігіңіз 30% артады. А, мен бір айтайыншы, мен де осы кітап оқуға байланысты. Енді мойында көр, жаңа ұйқымен айтты ғой, енді визасыз қарым қатынас, ұйқымен жаңа проблема жоқ. Ұйқы келсе мен ешқандай, не үшін келдің, қай жаққа бара жатсың деп сұрамаймын, кіргізе саламын жа өміріме. Соны ұйқыға байланысты жаңағы кітап оқып, ұйықтап қала беремін, содан барып жаңағы сұрадым кімнен енді. Үйленген шағым, жаңағы ұстазымыз бар, сұрадым, осылай мен ұйықтап қала беремін деді. Сосын қайда кітап оқисың деді, әдетте төсекте ұйықтайсың ғой. Спальныңда төсекте ұйықтама деді, иә деді. Дұрыс қуаныш деді, дұрыс екен деді. Бірақ саған бір рекомендация берейін деді. Спальныңдағы төсекті ұйқы үшін және де отбасың үшін қолдан деді. Кітап үшін қолданбай қоя береді деді. И шынымен де қарайсың анау кітапты өз орнымен қолданып істесең, жаңағы қатты жерде залда прям ниеттеніп істесең, онда проблема. Жаңғақ бал жеп алғаннан кейін мысалға. Иә, мысалы үшін қандай да болуы мүмкін. Болмаса үшқа екі адаммен разница жоқ, бір адаммен түскеннен кейін шыққаннан кейін болдыр кезде. То есть кітап оқудың өзін бөлек ерекше іс шара екенін қабылдау керек та. Содан кейін барып бір сағат қой, одан кейін барып мидың ең жақсы көрмейтін нәрсесі андай бір жаңа айттық қой, анық емес болған кездеші. Например, бір сағат кітап оқимын деп айтшы, шаршағанға дейін кітап оқимын деп айтсам бар ғой, примерно ровно 22 секунд или 17 минуттан кейін мен шаршап қалады, болды дейді сондай ше. Зере айтады, болды дейді да, қатты сүйе берсім сақалым дейді ғой, болды баба, болды дейді да, сол сияқты бір 17 минуттан кейін мен айтады, шаршадым, жоқ қайтайық дейді. Ал егер айтсаң, мен қазір 45 минут оқимын, 25 минут оқимын, бір сағат оқимын деп айтсаң, или 60 минут оқимын деп айтсаң, болды, мен бітірген кейін саған уже қарсы ойнамайды сенің ойынша, уже саған ол көмектеседі. Ми деген просто заданный параметрмен саған жұмыс істейтін, оптимальный шешім қабылдайтын механизм бар. Пик деген кітапта да Андерс Эриксон осыны зерттейді ғой. Әртүрлі гениальный адамдардың өмірбаянын зерттейді да. Не үшін ол біреулер гениальный, біреулер неге гениальный емес деп ше. Сол бойынша кім анау өткенде сіз күшті айтып едіңіз ғой, гениальность қатысы ше. Гениальность пен ненің айырмашылығы не деп едіңіз? Гениальность пен. Иә. Адамның дамуындағы ше, гениальностьтің просто ол көбірек. Жоқ, гениальность ол жай ғана опыт қой. Иә. Жай ғана сол адамда сол салада көбірек тәжірибе болған. Мысалы, и сол алатын. Жоқ, вебинарға байланысты мен ойлауым мүмкін, мә, асағам, мо. Андерс Эриксон айтады да, сол жердегі мысалы, атақты спортсмендерді қараңдар дейді, атақты жаңа Моцартты қараңдар дейді да. Кішкентай кезінен бастап олардың өмірінде просто ананың өмірі скрипка көп болған и практика көп болған дейді да. 10000 сағат деген кейін ғана Голдуэллдің айтып отқанда 10000 сағат негізі Андерс Эриксоннан алған ғой. И сол бәрін зерттеу келген кезінде жаңа Шифриннің өзінде мысалы кішкентай кезінен бастап оның ағасы шаңғымен айналысқан и содан көріп өскен да. Анау апалы сіңілі Полгерлар мысалышы, Юдит ең кішкентай, ең не үшін үш қыздың ішінде мықтысы болады, себебі екі үлкен әпкесі шахматпен айналысқан, соған қарап өскен дейді. Яғни оның өмірінде сол зат өте көп болған. Біздегі мысалы көптеген адамдардың ақша табуға келген кезінде, бизнес келген кезде не үшін осындай көп қиналады? Себебі оның көз алдында оға дейін айналысқан бизнесмен ағалар әкеші жоқ. Екіншіден оның осын үлкен жетістікке жетіп оған жол көрсетіп отыратын ағалар жаңағы таныстар болмаған мысалы. Яғни көз алдында образ дейді жаңа пример болмағанның әсерінен да. Сондықтан мен ойлаймын, жоқ қой. Иә, фон жоқ, жаңа ортасында ондай адамдардың болмауынан. Сондықтан біз көбінесе мынау курстарға барған кезде мен не үшін бардым? Өткен бағдарламалар айтқан сияқты, менің қасымда болмады ондай адамдар кеңес беретін. Ориентир жоқ. Иә. Сондықтан мен ойлаймын, мына біздің көріп отырған оқырмандар, егер сіз өзіңізді жаңағыдай жалқауым деп санайтын болсаңыз, мүмкін басқа да бір әртүрлі өзіңізге якорьлар қоятын болсаңыз, онда көп адам негізі қателеседі. Себебі біздегі ата-анамыздың немесе сырттағы қоғамның беріп отырған бағасы көбінесе сенің жалқаулығың үшін емес, сенің нәтижең болмауында ғана. Нәтижең мен ориентир. Иә, немесе олар түсінетін нәтиже болмауы. Иә, мысалы, Тим Феррис кітабында айтады ғой, 4 сағат жұмыс жасап, жасаудың құпиялары жайлы ше, мысалы, адам дейді да, қазір көп жұмыс жасаудың қажеті жоқ дейді. 4 сағат күнде негізі жетеді дейді. Өмірінде өзгертуге де табыс тапқан. Мен келісемін, әке. Мысалы, 4 сағаттың өзі егер соны дұрыс пайдалана алсаң, а онда жалқаулық деген сөз біздің өзіміздің өз-өзімізге жауып алған
Итак, Ескендер Мырза маған енді бұл жерден өтірік айтуыма рұқсат бермес. Бір күнде адамдардың 8 сағат жұмыс істейді ғой. Соның фокус уақытын зерттесе қанша? 45 па? 54 па? Осындай болған. Күшіне байланысты, бірақ 45 пен максимум 90. Бірген ма? То есть 8 сағат жұмыс істеп жатқан адам сырттан қарасаң, ол 8 сағат жұмыс істеді деп айтады. Иә, айтады. Бірақ егер шынымен сол жерде жұмыс істеген уақытын қарасаң, 45 90 ол бұл максимум болады. Уақыт өткен сайын өнімділік кете береді, кете береді. Үйге шаршап келеміз. Сосын балашағым ойнауға уақыт жоқ. Мен шаршап келдім, телдерін алдым жатасың. Гегельдің сөзі бар ғой. Как много людей путают усталость с результатом, дейді ғой. Сосын жатасың ғой. Мына бір эксперимент болды да. Мына жерде маңдайына камера іліп қойды да. Менеджердің жұмысын істейді. Сөйтіп отырып, ана жұмыс жасап отыр. Е, бір уақыттар бар да. Не жұмыс ішінен қол баспайды, мышкамен жұмыс істемейді. Камера орнында тұрып қалған. Қаларса жаңа күндік жұмысының түске дейінгі уақытын қараса, жартысынан көп сүмі өткен. Мына уақытта не істедің? Есің жоқ ана. Ойланып кеткен. Адамшы? Иә, кетіп қалған, бірдеңе ойланып кетеді. Бұл и ол ойлайды, бүгін күні ой жұмыс жасадым дейді негізі. А көп уақыт жаңа өзінің басындағы проблемасы, уайым қайғысы, болашаққа деген қорқынышы, вот сол нәрселермен көп адам өткізеді екен негізі. Осыған қатысты бір нәрсе айтқым келіп тұр. Мен көп адамдардың идеальный продукт жасау ға ұмтылатын, немесе не үшін проект жасау барысы созыла беретін, осы көп өзім ойланғам осынша. Сонда адамға негізі бір затты істеуіне көп уақыт берілген сайын, ол соны көп созыла береді, соза береді. Соңына дейін апарады. Соңына дейін апарады. Ең соңғы күні жасайды. Содан кейін мен өзімнің осы курстарда бір кішігірім эксперимент жасап көрдім. Ол өзімнің басында туылған бір идея болатын. Мен ойладым да, қазір бір идеяны таңдауға 20 минут қана уақыт берейік, немесе мынаны видео түсіруге 10 минут уақыт берейік. Нан жасауға там 10 минут уақыт берейік деп. Команда жиналды. Ең қызығы сол кездегі адамдар 3 ай бойы, 5 ай бойы жасамай жүрген нәрсесін 20 минутта, 10 минутта шынымен жасады да. Ең қызығы мына нәрсе. Сенің басың 3 ай бойы ойланған зат, иә, сен 3 ай деген көп уақыт, яғни мен 3 айда қазір идеальный продукт шығарам деп ойлайсың ғой. Бірақ жаңағы 10 минутта шығарған зат, 3 айда шығарған зат екеуінің успех беретінісі бірдей болады. Бірдей болады. Сонда негізі көп нәрсені созудың қажет емес. Не үшін біз көп созамыз, не үшін біз идеально жасағымыз келеді? Просто ол затты жасамау үшін. Біз анау интернет-маркетинг курсында да сабақты, жаңағы программасын сол модель істедік қой. То есть адам сабақ кешке қарай сабақты көреді өзі үйінде. Азында кеп жоқ қолданады. То есть ана оқып алып, қолдануының арасындағы гәп дейді ғой, бір ұйқы да болды. Мен сол адам азында көру мүмкін, несі жоқ. Сонда адам не болады? В итоге оған сен қазір сабақты көріп ал, үш күннен кейін практика десең, ол өтпейді. По-любому үшінші күні оны істейді да. Ана екі зат бар сияқты бұл жерде. Қуаныш Құламырзаның айтып отқаны Паркинсон заңы ғой. Бір тапсырманың орындалуына қанша уақыт берсең, ол сонша уақыт алады да. Ана су сияқты ғой, қандай ыдысқа құйсаң, сол ыдысты толтырып кетеді. Мен көбінесе байқаймын да, мысалы кәсіпкерлердің өзінің адамдарын, көптеген адамдарын бизнес ашамай жүргені нестерінің бірі ол жаңағы перфекционизм да. Яғни бір нәрсенің әдемі болғанын, керемет болғанын қалайды да, соны идеально болғанша күте береді мысалы. Ал қазір уже мына стартаптардың бүкіл қазір қараңызшы, әлемдегі бәрін MVP деген нәрсе бар да, минимальный түрмен бастай берші дейді. Яғни мен қиналам осыдан. Мен қиналам осыдан. Сіз сияқты көп оқыған адамдар сонда болады өзі. И сол жерде солардың несі? Может, не шығар, қолдау жоқ шығар дұрыста. Екінші адам керек шығар. Екінші адам керек шығар, может, дұрыста бар. Йо, қош болсын. Өйткені сіз жақсы нәрсе өте көп көріп болғансыз ғой. Тура сондай болсын деп ойлай бересіз мысалы. Ал қазіргі барған сайын стартаптарға талап, ең бірінші талап MVP-мен жұмыс жасау да. Яғни сен жылдам көп ақшаны талап етпейтін и тез нәтиже беретін ең алғашқы өнім тез шығарсын дейді. Бизнес бастап отсың ба, ресторан ашпай-ақ қой дейді. Бірінші кішігірім жаңағы анау доставкамен жұмыс істейін бір цех аш дейді. Одан кейін оны кішігірім асханаға айналдыр. Одан кейін сөйтіп көріп, яғни ресторанға шейінгі үлкен жұмысты бөлшектеп таста дейді. Анау неде жаңағы запуста да неге байланысты ғой? Гай Кавасакидің әдемі сөзі бар ғой. Егер сен шығарған өніміңе көңілің толатын болсаң, демек сен оны шығаруда кешіктің деген сияқты. Мысал үшін қайта әлемдегі мен білетін деп айтпай қояйын, жаңағы бәрімізге таныс, танымал перфекционистердің бірі бұл Стив Джобс қой. То есть Стив Джобс, получается, Стив Джобстың бірінші айфоны, мен қазір 4-ті салыстырып көрмін өзі тірі кезіндегі 4-те. 3-те қайтты ма? 4-те қайтыс болды, 4-тес, окей. Ана позор ғой. То есть, по сути, получается, ол идеальный емес болып тұр ғой енді ол. Сонда ол идеальный деп ойлағанның өзінде де. Сонда сен по-любому идеальный емес өнім шығарасың. То есть идеальный деп ойласаң да, ойламасаң да, жаңағы неден, сіңеден әдемі шығып тұр жаңағы. Насмотрыңыз керек, жаңағы адам керек дегенде абай бұндай үшін қысқаша айтасаң ғой. Адал бол байтап, адам бол малтап, қуансаң қуан сол кезде. Яғни адал болып,
адал болып, бай деген сөз, оны бір күйеміз қой, бай деген сөз жағдайы бар, басқанда ментор деп. Адалдық, мен ойлаймын, жаңа көп жерде байқаймын, қарап отсаң, әр қайсымыз біздің отбасымызда, Құдайға шүкір қазақтайын отбасылық қарым-қатынасы күшейген, әр көбімізде отбасымызда бай адам бар. Мейлі ол миллион доллар болмауы мүмкін, миллион ол прям Forbes-та болмауы мүмкін, бірақ өз деңгейінде көп бай адам бар ол жерде. Просто сол көп адамды байқайсың, солардан ақыл сұрамай, соларға даже жұмыс істемей, мысалы үшін мен айтамын да, интернет-маркетингте келген адамдарға, ең бірінші сол кісілерге баршы. По-любому, ол әдетте бай болғанына қарағанда біз енді бизнесмен байлар, андай жаңағыдай непонятный байлар емес, кәсіпкер байларға барсаң, соның жұмысына істеп беріп ақ адал бол дейді. Сұраған сапасын істеп беріп ақ, сол жерден и таныстар шығады, ол кісінің өзі тең-теңімен дегенде, оның да өзі кәсіпкер достары бар, ол жерден заказ шығады. Алыс қаз деп қажет жоқ та, сенің осы қабілетіңді сол таныс бай ағаңа болмаса неге көмектес, оған да сайт керек шығар, оған да тәрік керек шығар, көмектесу керек. Сондықтан да мен ойлаймын, керісінше ол адамға анда бір түсіп қаламын, төмен түсіп қаламын деп ойлап қажет жоқ. Иә, төмен түсіп қаласың, сен одан бір қайыршық сап сұрап барсаң. Егер де сен белгілі бір нелерді, қабілеттерді игергеннен кейін, аға, мынаңыз мен істеп беремін, тегін істеп берейін, мынаңыз істеп берейін деп қасына бір ай істеш, тем более ол сен танымайтын бір адамға айтқаннан гөрі, туысқаның саған көмектесіп отырса сен оған енді ішің жылып ақ, біріншіден негізі 100,000 теңгеге сататын сайтыңды мә, бір айфон алып бере салатын шығар. То есть одан қорықпау керек та, ол қайыршылық емес, ол керісінше сол кісінің үйренетін нәрселер бар да. Сондықтан мен ойлаймын, керісінше біздің отбасымыздан шыққан бай адамдар болса, оларды мынандай жаман, олардың жаңағы айырмашылығын іздей емес, ұқсастығын қарап, соларға бір тартылып, солармен бір көмектесуге қайыршылық ұқсап, тіленіше ұқсап жұмыс тауып бере емес, керісінше бір жердің бір жыртығын жамау болып сол модельмен жүрсе көп не керек. Кеше жаңағы біз Назира ханым енді алла разы болсын, жақсы көреміз, біздің жаңағы қазір сауда департамент жаңағы сату департаментінде жүр ғой, сол жерде маған мына кейде сұраймын ғой, продажа тіл аз болып қалған болса, неге болып қалған болса, Назира ханым енді өзі методично ойланады, структурно жүйелі түрде және кең ауқымда зерттеулер жасап, не үшін бұл жұмыстың болмағанын түсіндіріп береді. То есть мынау лид мынандай болды, смс-ті кешігіп барған, мына жерде мынандай болған, арасында қайталанған. То есть и ана жерде сен прям сұрақ туындамайды, сен ойлап қоясың, осындай жауыздыққа қарамастан мынаншама сауда жасағансыздар, мықты екенсіздер деп ойлап қаласың ана жердеш. Сосын бір рет қайталанды, екі рет қайталанды, Назира ханым точно ол жерде жұмыстан қашып жүрген адам емес, ол еңбекқор кісі. Назира ханым, Назира ханым, мен соңғы байқап жүрмін, сіз ішімде мен білетін ең жүйелі адамдардың бірісіз, өтініш дедім, өтініш. Енді осы күшіңіздің бәрін жұмсап, маған мына сұраққа жауап беріңізші, не үшін болмағаны үшін емес, осының бәрін ескере отырып, қалай біз сауданы көтеруіміз керек, енді біз қойған жоспардағы сауданы көтеру керек деп айттым. Ол кісіде четке кісі не қалды да, ертесі күні осы айдағы ең үлкен продажа жасап келді сол Назира ханым. То есть жаңағы фокусты ауыстыру маңызды да, не үшін болмайтын емес, осының бәрін істеп енді не істеуге болады, қалай жасауға болады деген сұраққа. Өте жақсы нәрсені көтеріп отырсыз, себебі адам мен жалқаумын, жалқаумын дей бергеннен гөрі, жаңағы мен қолымнан келмейді, мен андаймын дегеннен гөрі, мен осыны қалай жасай аламын деп соған ойын айландырса, жаңағы бөлсе, ол кезде мүлдем басқа нәрсе болады. Мысалы мен сіздерді білмеймін қалай, маған ең жақсы идеяларым бір, негізі мен демалып жатқан кезде ұйықтар алдында келген да, негізі көбінесе. Мысалы анау мысалы вакцинаның өзі, анау курс есіңізде ме сізге, сол кезде не карантин уақыты болып жатқан, Шымкентте рикста жатырмын, Алматы жабық қашып кеткенмін, рикста жатырмын жалғыз өзім, сол кезде сол идея келеді жаңағы. Қайда жатырсың да? Рикста бөлмеде, бөлмеде жалғыз өзім, екінші адам жоқ, жалғыз өзім. И сол кезде сол душта жай душта емес, сөйтіп сол и мен қарасам, өмірімдегі ең осындай жақсы идеялардың бірі мен демалып жатқан кезде, яғни басқалардың тілімен айтқан кезде, жалқау болып жатқан кезде келген идеялар. Конечно, конечно. И айтады ғой ғалымдар, негізі жалқаулық эволюцияны дамытушы адамның қабілеті, қасиеттерінің бір күштерінің бірі дейді. Себебі егер біз жалқау болмасақ, бұрындағыдай немен итеріп жүре беретіндік дейді. Жалқаулықтың арқасында қалай жеңілдетуге болады, дөңгелек ойлап таптық дейді мысалы. Жүгіруге ерінген садақ ойлап тапты. Иә, сөйтіп жаңағы жүгіріп барып балтаның орнын садақ ойлап тапты деген сияқты. Яғни осы жалқаулардың арқасында адам өлтіруге не жылайын жоқ, күш жоқ, е бағарып жүгіріп оны кесу керек. Мысалы анау үйде жатып жұмысқа барғың келмейді, зумды ойлап таптың мысалы да. Ойбай, жатып алып үйден шықпайсың, бүкіл командаңмен жұмысыңды бизнесіңді доставка болды. Доставка мысалы соның арқасында келді. Осылардың арқасында өткен дана үйде не ұмытып кеттім да, ана мен дәрілер не ішем ғой, ұмытып кеттім да. Анашы үйге барып жаңағы ол кезде Нұржан мырза демалыста, баруға келдім да, Яндекс доставка ма дейді, курьер заказ бердім, әкеліп берді үйден бар ғой. Сондықтан мен ойлаймын,
жеңілдетейік, қиындатпайық. Мына бірінен қосылайыншы, есіме түсіп кетті ғой. Осыдан бір апта бұрын қойдым, үлкен ұлмен сөйлесіп отырдық та. И оның жаңағыдай әрекетсіз жатқандығына анасынан сөз естіген ғой бізде жаңағыдай ғой. Әйел адам ғой, ер адамның дым істемей жатқанын көру ең ауыр тірліктердің бірі ғой. Ішпен жаңағы кішкентай болса да қарап, сен босқа жатсың ғой деп ше. Сөйтсе ана бүйтіп жауап береді дейді. Кім екенін ұмытып қалдым, бірақ бір ең бай адамдардың біреуі айтыпты ғой. Бір жұмысты біреуге тапсыру керек болса, ең еріншекке тапсырамын деп дейді да. Билл Гейтстің сөзі ғой енді. Неге десе, өйткені ол ең бір ана шығармашылық жолын тауып алады деп. Мен соны естідім дейді. Соны естіп мен жатырмын ойланды. Иә, жоқ, негізі шынымен де біз жалқау деп айтқан нәрсеміз шынымен де жалқаулық па? Деп қарайтын болсақ, 95% ол жалқаулық емес, ол негізі атмосфера мен сылтаудың әртүрлі формалары ғой, жаңа қорқыныштардың әртүрлі формалары. Дененің физиологиялық шаршауы. Мен бағана уәде бердім ғой, жаңағы осы сабақтың соңында, осы видеоның соңында не деп жаңағы қалай құтылуға болады, бұны өзі маған, бұны мен турмен өзімде болатын нәрсе, Марғұлан ағаға сұраған, Марғұлан аға жалпы бұны қалай болады, бірақ бұл жерде сұрақ жалқаулыққа қатысты болған жоқ. Бір жаңа адаптивность икемденуді жалқаулықпен қалай жұмыс істеу керек дегенді алатын болсақ, соған қалай икемденуге байланысты ол кісі маған 4 қадам жасаған. Ең бірінші ол нәрсенің бар екенін мойындау. Емтиханнан болса емтихан өтпей қалдым, табысың аз болса табысының аздығы, там сауданың түсіп кетсе сауданың түсіп кеткені разница жоқ дейді. Қазір саған ұнамай жатқан нәрсені мойындау, вебинарың конвертирует етпей жатса соны мойындау біріншісі. Екіншісі жауапкершілікті өзің алу. То есть так, ешкім кінәлі емес. Те басқа да кінәлі болуы мүмкін, бірақ мынау ситуацияға мен жауаптымын, тек қана мен ғана өзгерте аламын бұны деген. Үшінші нәрсе бұл жерде соған байланысты іздену. Жаңағы кітап деп атсыз ғой, мен ойлаймын, кейде өткен маған кісі сұрайды да, сіздің ең сүйікті кітабыңыз қандай дейді. Менің ең сүйікті кітабым қазір оқитын кітабым деймін да. Өйткені ол кітап менің өмірімді қазір көмектесіп жеңілдетіп жатыр. Мысалы үшін вебинарға презентация болмаса, продажа, скрипт, қайындай бір тема қазір бізде бизнес процесс болатын болса, сенің қай нәрсең ақсап жатса, қаржылыққа болған разница жоқ. Соған байланысты іздену, максималды курс, максималды консультация, максималды кітап. Мен қазір кітапты ең соңғы алатын болдым, өйткені кітапты ең бірінші маған консультант, ең қымбат сол әдетте. Егер консультант таппасам, мен өзім кішкене курс істеп көремін, одан кейін кітап. Кітапты ең соңында аламын, одан кейін барып YouTube, конечно. Максимально осыған сен информативно фоныңды өзгерту. Үшінші қадам, төртіншісі ол нәрсенің болмауын қайталау. То есть ережелер, қадағалау, ережелер, керек болса адамдар, көрсеткіштер, показательдер сол. Сондықтан да жаңағыдай бір емтиханнан құлап қалдыңыз ба, мысалы үшін бір студент болатын болсаңыз, онда ол емтиханнан құлаған факті мойындаңыз, құтак емтиханнан құладым. Екіншісі мен болған жауапты мен, тек қана мен ғана өзгерте аламын. Үшіншісі емтиханнан құламау үшін келесі жолы не істеу керек. Төртіншісі құламау үшін қайталамау үшін не жасауым керек. Онда вовремя жасап тұрамын, например, күнгі сағат 8-де үй жұмысын бітіріп тастаймын деген сияқты. Ережелермен істесе, құдай қаласа, сіз шеше алмайтын, өте алмайтын ешқандай не болмайды, мәселе болмайды. И бұны жалқаулық деп бір аузыңызды толтырып айтатындай нәрсе емес деп ойлаймын мен, бар ғой. Жалқаулық дегеніңіз, мен ойлаймын, әдейі Құлан мырзаның екі адаммен душқа түсіп қалдым деген қатемен айтылған сөз болса екен деп тілеймін. Әдемі айттыңыз, иә. Құлан мырза, қорытындылайық, енді бір не айтасыз жалқаулыққа қатысты бүгінгі тақырыпқа қатысты? Мен ойлаймын, көп адамдар жалқаулықпен арылудан жолын іздестірмеу керек. Ол қарапайым ғана нәрселерден басталады. Ол отырған орныңның тазалығы, төсегіңнің уақытылы жиналуы деген сияқты. Егер де сондай бір обстоятельство өзіңде қалыптасса, содан кейін аз тірліктерден бастаса, бағанағы айтып жатыр ғой. Көп адамдар не үшін жалқауланады? Өйткені басында мына тірліктің бәрін мен жасау керекпін деп ойлайды, бірақ оны аз-аздан жасаса, көз қорқақ қол батыр дейді ғой. Қолмен жайлап-жайлап жасаса, ол біраз уақыттан кейін қандай үлкен істі бітіргенін өзі де білмей қалады. Үшінші... Бір адам болып душқа түсіңіздер. Жоқ, үшінші энергияларыңызды үнемдеңіздер. Бұл жалқаулықтың болғаны сізге жақсы, өйткені сіздің мүмкін энергияңыз болмай жатыр. Энергияны қалыптастыру үшін өткен сабақтарға қайта оралсақ болады. Бұл өткенге өкінбеу, болашаққа уайымдамау, бұл сіздің өзіңіз. Психолог керек болса несі де? Психолог керек болса, қуанышымыздан дайректіне жазасыздар. Сол сияқты өзіңіздің ішкі энергияңыз сақтай алсаңыз, мен ойымша жалқаулық деген жоқ нәрсе. Не, энергия бітіп қалса, андай ғой, білмеймін, нормально ғой, негізі энергия бітіп қалса, жатып демалу. Бітуі нормально ғой. Жоқ, машина бензин бітіп қалса, жоқ, болмайды деп даже тапить етсең бір түрлі ғой, сол сияқты. Ескендірмізден андай адамдарды шыны керек айым, е, андай
жұмыс істей бер, бір күн сынады олар, иә. Сол мотор. Бір күн ол мотор қайнап кетеді ғой. Өзіңіз бір қортындап жүрсеңіз. Мынандай нені ойлап отырмын да, мысалы біз жалқаулық деп, мысалы жа кітап оқи алмай қалғаннан ойлап қалып отырмын, мен жалқаулықпын деп ше, бірақ мен кітапты қандай ортада оқып отырмын баған. Мысалы клубқа барып кітап оқып, мен что-то оқи алмай отырмын, мен жалқау сияқты десең, бір түрлі. Имамбек музыка сұрады ғой. Иә, мысалы. Оу, деп тұрса бір түрлі ғой. Бір түрлі де, немесе маған керек емес кітапты алып алғанда, андай сияқты ғой, мен футболистпін, бірақ теннисін доппен футбол ойнап жүрген болсам да, что-то мен футболшы болмайды екен, мен жалқау сияқты десең, яғни бір андай менің жеке бас ерекшеліктерімді тану керек сияқты да. Бағана сіз айтып отырған ізденіс осы менің бір сипаттарын анықтаудан басталатын сияқты. Мынандай бір затпен қорытындылағым келеді, фокуспен. Біз фокусты неге қоямыз? Мысалы, педагогикалық тұрғыдан мынандай мысал келтірейікші. Мен баламның жақсы оқығанын қалаймын. Енді көп кішкене өзіне қанағаттанбайтын ата-ана соны қалайды ғой. И мынандай мысалы, бір үй жоқ кісі бар да, и мен балама не айтамын? Көп кісі бүйтіп айтуы мүмкін да, енді мысалы ретінде ананы көрдің ба, оқымасаң андай боласың деп ше. Немесе мен бүйтіп айтуға болады да, ананы көрдің ба, сен оқысаң ана кісіге көмек саласың деп. Екеуі бір әңгіме сияқты, бірақ мен фокусты неге қойғандығым, яғни ана баланы жалқау қыла ма, қылмай ма, көп факторға әсер ететін сияқты ғой. Өте мықты. Мырзалар, керемет тақырып болды. Әке, машина болды. Мықты ашылдыңыздар. Екінші маусым осындай тақырыппен осылай керемет ашылып жатқаны қуаныштымын. Сіздердің бар болғандарыңызға рахмет. Ескендір мырзаға рахмет айтайық, әке? Ескендір мырзаға рахмет, нәскеңізге рахмет, қара нәскеңізге. Ал құрметті көрермендер, сыйлығымызды өткен аптада айтқан Қуаныш мырзаның керемет, керемет сыйлықтарын осы видеоның астында Жәнібек мырза бәрін жариялайды. Алла қаласа келесі сабаққа дейін уже Ескендір мырза өзі шақырып, десте басы алдынан видеосын бәрін көрсетеміз, иә. Қалай күтіп алғанымызды, қалай сыйлықтарымызды бергенімізді арасына шығады. Енді осы жерге дейін келсе, онда мен тағы 100 доллар бердім деп тұр. Қуаныш. Екінші әр сезон 100 доллар болмаса есіме сөзге Қуаныш мырза. 100 доллар болмаса, әке, мен конечно, енді ол көрімдік. 200 доллар деп кетейін. Жоқ, 100 доллармен бастағым келіп отыр. Өйткені бір жағынан да не ғой осы бір жол ашар, жақсы нәрсе. Қандай нәрсе? Бұл біздің өйткені мына жерге именно очередьге келген адамдарға ғана айтып отқан себебім, бұл жаныңыз ашып, болмаса қызығып осы тақырыппен, осы теманың ішіндесіз деп ойлаймын. Тақырып ұсынсам әке. Келесі андай бір күйеу мен етектің арасында деп ондай бала тәрбиесі жайлы ондай бір нәрсе емес, андай бір концептуальный, енді көрдіңіз, форматты көрдіңіз, бір жарым сағат төртеуімізге ортақ айтылатын, көпшілікке пайдасы тиетіндей бір тақырыпты ұсынса, ол тақырыпты егер біз таңдаған болатын болсақ, онда біз 100 долларымызды мемлекет болса береміз. Сондықтан да төменде қай тақырып екенін бір концептуалды туралы айтып жіберсеңіз, не үшін және бұл тақырыпты таңдауымыз керек, ана келіп құса салып қажет жоқ, келіп жазып ойлаңызшы, бір үлкен жұмыс істеп жатырсыз жаңағы. Мен мынандай нәрсені ойландым, мынанша анализ жасадым, соның бәрін көріп шықтым, содан кейін сіздерге мына нәрсені ұсынамын десеңіз, иә, сондай концептуалды айтып шығатын болсаңыз, ең мықты бізге ұнаған және оны қолданған тақырып болатын болса, мерек мырза 100 доллар. Осы проекттің продюсері ретінде ойланса, иә, осылай деп, иә. 200 доллар. Қуаныш мырза, 100 доллар болатын сияқты. 100 доллар әдемі. 100 долларыңыз келесі күні сақтай тұрыңыз. Ал құрметті көрермендер, мінекей сыйлықтарыңызды осылай шашып жатырмыз. Екінші маусымның ашылуымен барлықтарыңызды құттықтаймыз, иә. Бітіп қалады деп қорқып отық қой. Иә, ең бастары тағы да екінші маусымға созылды. Финанс спонсорлар табылды, қаржылық деп. Иә, сондықтан келесі бағдарламаларды көріскенше, бүгінгі тақырыптың қорытындысы, қиындатпаңыздар, бәрі жақсы болады. Сау болыңыз.